Армысыздар, барымсыздар, қадірмен көрермен, назарларыңызда Айдинекс матч бағдарламасы. Әдеттегіде оның жүргізушілері мен Ернұр Дүйсенғазы, және менің әріптесім Бағдаулет Ерғали. Армысыздар, ардақты ағайын, бізде әдеттегідей тікелей эфирде кешегі тартысты ойынның, қызықты ойынның ең қызықты сәттерін сіздермен талқылайтын боламыз, және жанкүйерлердің де қызу талқысына түскен сәттерді айтатын боламыз. Онлай болса бастайық. Кешегі тартысты ойын Номад және Горняк командаларының арасында өткен болатын. Кембектің королі және былтырғы жылдың чемпиондары Номад және Горняк өте тартысты ойын болған. Және осы ойын жайлы енді назарларыңызға осы кездесудің жарқын сәттері елеулі мүмкіндіктерін ұсынамыз. Әрине, алғашқы минуттардан бастап Номад ойыншылары өте сенімді ойнай бастады. Әрине, Горняк командасы бұл 5 ойын қатарынан жеңілмей келе жатқан команда негізі чемпионатта. Және осы тоқтамай келе жатқан көлікті дейміз бе, рунилық көлікті Номадтың, яғни көшпенділер келіп тоқтатты. Және бұл басталған ойында А деген сәттен бастап елордалықтар шабуылға лап берді. Және ара тұра біз қарсыластардың да тарапынан бір ерекше бір жақсы бір мүмкіндіктерді байқап қалдық. Екі команданың да қақпашылары осы ойында сыналды. Әмірбеков және де Владислав Мурек. Екеуіне де матч бойы барлық назар аударылды. Және Георгий Саушкиннің бастаған шабуылдары өте қауіпті болды. Мінекей осы бір мүмкіндікте өз соққы бағыттап көрді Георгий, бірақ сәтсіз аяқталды. Ойынның осындай керемет сәттерінде аяқтан шабуылдары жиі болды, тәртіп бұзушылықтар біз сәт сайын көрдік. Және осы сәттен кейін Номад артық құрамды ойнады. Қақпаның маңында тіпті гол кіріп кететін сәтке де біз куә болдық. Және мінекей алыстан бағытталған соққылар да жиі бағытталды. Ал бұл мінекей қараңыз, Әмірбековтің өрескел қателігі абырой болғанда мына жерде Дінмұхамед Сапербек орнынан табылды. Әйтпесе қараңыз, мына жерде бос қақпаға голды негізі бағыттап кіргізіп жібере жаздаған. Және артық құрамда мінекей осылайша Номад жігіттері Артур Гатиатовтың көмегімен әдемі гол соқты. Бұл шабуылды бастаған айтайық команданың капитаны Пелевин еді. Осы Пелевин енді расымен Номадтың бір негізгі көз ойыншысы. Және қарасаңыз, мына жерде Никита Колбовтың шебер пасы, және Артур Гатиатов еш қиналмастан Муректен айласын асырды. Және осы биылғы маусымда Номадтың бапкер ауысқанын айттық маусым барысында. Және бұл жеңіс осы Номадқа ерекше бір серпін беретін сияқты. Өйткені Горняктың 5 ойын қатарынан жеңіп жатқанын көріп отырмын. Мына жерде енді алыстан жойқын соққылар қараш. Номадтың бір жақсы жері қорғаушылар осы көкжолақтың бойынан көп соққылар жасайды. Және ол қақпашының қателесуіне алып келеді. Және енді айтып отырмыз ғой, Владислав Нурекке бұл матч оңайға соққан жоқ. Міне қарасаң, не деген пастар. Қараңызшы, комбинациялық шабуылдарға Федор Полищук мырзаның енді бұл Ғалым Мәмбеталиевтің қалған тактикасы ғой. Және екінші шайбаны ойынның 9-шы минутында Вячеслав Колесниковтың пасына келген Николай бұл жерде өте керемет ептілік танытып гол соғып кетті. Яғни гол авторы Николай Шульга. Есеп 2-0, бұл ойынның 9-шы минуты. Және көптеген жанкүйерлер енді расымен Номад болды, басымдықты алды, ары қарай тоқтамайды деп ойлады. Бұл енді бірінші ойын кезеңінде сөзсіз Номад басым болды, бірақ Горняктың да жауап беретін сәттерін болған айтайық. Міне осы тұстарда жігіттер тайлы тұяғымен шабуылдарға да шығып көрді. Тіпті бірінші ойын кезеңі болса да ойында тәртіп бұзушылықтар жиі орын алды. Соған қарамастан Сергей Невстроев шәкірттері барын салып өнер көрсетті. Мінекей осы тұста қорғаушының да қателігін айтуымыз керек. Горняктың негізі Оскар Юлбар есігінен кейін көрдіңіз бе, шайбаны айырылып қалды. Станислав бұл жерде гол соғып кете жаздады негізі. Және ойынның 19-шы минутында керемет Артурдың бастаған шабуылын түйіндеген ойыншы Никита Колобов болды. Ал бұл тұста енді біз Олег Бойконың голдық пасын айтуымыз керек. Қараш, оң қапталдан оп оңай ойыншының айласын асыртты, пасты әдемі шығарып бере салды. Және қақпаға оны соғуда Никита ешқандай қиындық көрмеді. Және бірінші шайбаны Гатиат салды, және осы Бойкоға бірінші пасты берген Гатиат. Және Гатиатта бір гол, бір пас болды осы 3-0 кезінде, иә? Иә, Артур бұл жалпы биылғы маусымдағы трансферлердің ең бір үздік көрсеткіш деп ойлаймын, өйткені алғашқы бестіктен ылғида табылып отыратын ойыншы ғой. Және бұл Горняктың алғашқы голы құрметті көрермендер есебімен Денис Катов бұл жерде есеп айырмасын қысқартты. Және осы голдан кейін Горняк негізі мінез алғандай көрінді. Қайта оралғандай көрді ойынға, иә? Ойынға кіре бастады расымен. Бұған дейін де Номадтың шабуылдарын көрдік қой. Мінекей көріп отырсыздар, Али Касенов сынды жігіттер қақпа маңын қалайда торы болғалғысы келді. Және Дінмұхамед Сапербек осы тұста өзінің голымен керемет көзге түсті. Дінмұхамед бұл бірінші ойын кезеңінде өз қақпасын голдан аман алып қалды. Екінші ойын кезеңінде оның мүмкіндігі ашылып қақпаға гол соғып отыр. Міне осындай Номадтың нәтижелі ойыншылары бар. Мінекей жанкүйерлердің де
қуанышында шек жоқ. Бұл Номад Фанс жанкүйерлер клубы әр ойында Барыс Арена-ға келіп, қолдауларын көрсетіп отырады. Енді кеше сенбі күні ғой, көптеген біздегі Елорда тұрғындары демалыста деген сияқты, яғни өздерінің бос уақыттарын осындай жанкүйерлік етіп командасын қолдап өткізді. Және оған еш жоқ деп ойлаймыз, өйткені бұл тартысты кездесу үшінші ойын кезеңінде де өткенін айтайық. Және кезекті бір мүмкіндіктерінде Горняк командасы, енді менің пікірімде, мен өзім жүргіздім бұл ойында, қалай десепті айырмасын қысқартатын сияқты көріні, және олардың қолдарынан келді. Бұл жерде шайбаны соққан ойыншы Анатолий Шишов болды. Және айта кетейік, Горняк командасы осы голды артық құрамда соқты. Және тәртіп бұзушылықтар Номадтың сапында жігіттер өте көп тәртіп бұзды негізі. Соны мінекей руднилықтар сәтті пайдаланып, есепті 4-2-ге қысқартып алды. Және бұл енді ойынның соңына қарай Горняк командасы тіпті қақпасын бос тастатты. Қайлы тұяғымен шабуылға бірақ шықты. Енді бастапқыда мынандай шешім болса керек, не бел кетеді, не белбеу кетеді деген. Себебі ойынның үшінші кезеңі ғой, аяқталуға сәл ғана уақыттар қалды. Енді расымен әлі де екі шайба соғып жету керек деген сияқты мәселелер болды. Енді сол шешімге барғаннан кейін Номад командасы ең соңғы нүктені негізі бос қақпаға соғып қойған еді. Және кім? Әрине Никита Колобов бұл жерде өз шабуылды бастап берді. Никита Коловтың шабуылынан кейін Артур Катиатов бос қақпаға. Бойкадан пас алып, иә? Иә, өте керемет. Бұл жерде енді біз айта кетуіміз керек, Никита Коловов негізі өзі де соқса болар еді, бірақ ол пас бергенді жөн санады. Қазір мына үшінші голға да біз жақындап қалдық, қарасаңыз талас кездері өте жиі орын алды. Катиатовтың керемет соққыларын байқадық. Енді Владислав Мурекке оңай соққан жоқ бұл ойын. Және кезекті бір мүмкіндіктерде байқасаңыздар, жалпы алғанда өте керемет соққыларды Горняк жігіттері бағыттай білді. Бұл жерденді Номад командасы осылайша сенімді жеңіске жете білді. Матчтың нүктесін қойған ойыншы әдеттегідей өздерінің сүйікті Номадтың шабуылшысы Артур Катиасов болды. Енді бұл жерде сөзсіз Катиасов ойынның үздік ойыншысы болды. Иә, және бұл жерде қарайықшы матчтың статистикаларында. Соққылар 25-те 31 екен, шайба тасудағы жеңістер 34-те 22, артықшылықта гол соғу 1-1, кемшіліктер мүлде болмаған, және тәртіп бұзуда 8-10. Яғни статистика негізі тең болып тұр, былай қарасаң, шамаша қарасаң, артық ойында Номад 6 рет қана артық соққы бағыттаған шығар. Әйтпесе, қалған уақытта терезесі тең ойында біз статистиканан да байқап тұрмыз. Және қымбат көрермен айта кететін ақпаратымыз, жалпы Прохоккей лигасының демеушісі бірден бір себепкері, бұл 1xbet, яғни 1xbet букмекерлік кеңсесі, 1xbet букмекерлік кеңсесі жарқын ойындардың сенімді серіктесі. Және енді осы жерде қос команданың біз ойынын көрдік қой. Жалпы көптеген букмекерлік кеңселердің көптеген коэффициенттері болды. Өзің байқасаң, Бағдаулет. Иә, бізде қазір елордалық команданың жеңісіне 1.55 коэффициенті беріп тұр екен. Ал Камбэктер Короліне 4.55, иә? 4.55 болжам берілген екен. Процент пайыз беріп тұр екен. Енді осы бір сәтте енді мен тағы да айта кеткім келіп отыр. Катиатов сөзсіз екі шайба салды. Шешуші шайбаны осы Катиатов салған болатын. Және бір пасы бар, голдық пасы бар. Осы бір сәтте егер Катиатов болмағанда, менің ойымша, Юнур, осы Номад пен Горняк арасында ойында Сапарбек үздік ойыншы болар еді қорғаушы. Өйткені шайба салды біріншіден. Сосын ана Сапарбектің шайбаны бос қақпадан алып шыққан сәті ойынды түбегейлі өзгертіп жіберген сәті. Егер Горняк ол жерде гол соққанда, иә, есеп теңеседі, ойын
түбегейлі басқаша жүрермет деп ойлайым енді өзімнің ойым. Өйткені есеп 3-0 болғаннан кейін, Гарнегенді я түсінем, соңына дейін таласатын команда, бұл орудынайлық команда, бірақ дегенмен сол 3-0 кезінде анау кезекті бір шайбаны салып алмайынша, скас қой салған бір шайбаны, алғашқы шайба. Содан кейін барып қайта оянғандай болды та, ал оған дейін Гарнек бір кішкене бір басылып қалғандай болды 3-0-ден кейін. Сондықтан ойлаймын, егер есеп сол сәтте бірде бір болғанда, Гарняк кембек жасап кетуі мүмкін еді. Оның үстіне енді статистиканы көрдің. Шайбаны елордалық команданың қақпасына көп соққы бақтаған екеуінің арасында Гарняк. Бұл жерде енді Гарняк сөзсіз бір жеңіліске лайықты, сөзсіз жеңілді дейтіндей команда болған жоқ. Енді осы ойындарды матчтың соңына қарай, яғни талқымыздың соңына қарай тағы да болжап өтетін боламыз. Бүгін қарымта ойындар ғой. Енді біз кезекті өткен матч бұл Бейбарыс пен Сарыарқа арасындағы кездесу. Аталған кездесудің елеулі сәттері назарларыңызға ұсынсақ, бұл ойында өте тартысқа толы өтті. Бағдаулет, өзің білесің. Yeah. Апа, ойын жайлы. Бұл жерде енді қазір бейне қайталауды көріп алайық. Қызықты тартысты сәттерінен Сарыарқа мен Бейбарыс арасында. Бұл екі команда, ең бірінші айта кететін жайт, бұл үшінші рет екеуінің кездесуі биылғы маусымда, және үшінші рет негізгі уақытта да, және овертаймда да бір-бірінен мықтысын анықтай алмаған. Үшінші кездесуде буллиттан бір-бірінің мықтысын анықтап отыр. Мінекей қарасаңыздар, екі команда сөзсіз ойынның басынан белгілі болды, жанкүйерлерге түсінікті болды. Бір-бірін осылай күшпен ұрып, қағып қалу, соғып қалу осындай көп болды ойында. Және күшке салынған ойын болды деуге болады. Бұл жерде енді осы мұз айдынның иелері мінекей алғаш болып Бейбарыс есепті ашты. Бірінші кезеңде команданың жас ойыншысы Данила Пинеди алғаш болып есепті ашқан болатын. Бұл жерде енді Каратаевтан айласын асырды, иә. Қараңыздаршы, шеберлік, иә, бұл жерде сөзсіз шеберлік, өте керемет орындау. Одан кейін және Пинеди де екінші мәрте тағы да гол салатын Каратаевтан айласын асыратын мүмкіндік болды, бірақ Каратаев тоқта деді. Жас бол, тоқта. Қайтшы, қашағы мысалы шайбамды қақпаға жібер, иә, қоя тұр деді. Және тағы бір нәрсе айта кетейінші мен саған. Ойынның басында жанкүйерлерге айта кетейін. Команданың екі команданың қақпасында мінекей мына сәтте есеп теңестірген сәт, қазір оған тоқтала жатам. Калмыков, Роман Калмыков. Калмыков деген, кешірім сұраймын, Бейбарыс сапында, Сарыарқа сапында Каратаев екеуінің қақпашының атын міндетті түрде жаттап алғандарыңыз үшін, өйткені бұл ойында екі қақпашы өте керемет ойын көрсетті, және есепті бұл жерде теңестірген Дьомин болатын. Руслан Дьомин. Иә, Руслан Дьомин Сарыарқа сапында қақпашымен бірге бір шығып кеткен болатын. Енді бұл жерде енді және мынандай қақпаның алдында қарбалас өте көп болды. Көп болды, иә. Ойыншылар көп болды, бір-бірімен ілінісіп қалу да көп болды. Апальковтың қазір бір мүмкіндігі бар осы жерде. Апальковқа бәрі жүгірді ана жерде. Иә, иә. Расымен Сарыарқаның ойыншысы бір андай қалай айтсақ, психологиялық тұрғыда адамдарды андай өз болады ғой, әрбір спортшы сенің мақсатың бүгінгі ойында осы ойыншыларға қарсы, яғни психолог тұрғыда соққы беру деген сияқты. Апальков сондай жағдай жасады, мінекей қарап отырсаңыз. Одан кейін Бейбарыс ойыншылары шыдаған жоқ осы сәтте. Иә, қайта-қайта қарсыластарды не істеу ғой, ойыннан қуылту үшін әдейі істейтін ол да бір әдіс тәсіл. Иә, сөзсіз бұл жерде қақпашыға соққы жасады ғой. Қақпашы шайбаны қайтарғаннан кейін Калмыков сол қайтадан ойын тәртібін бұзу арқылы Апальков анау бір қақпашының таяқшасын ұрып жіберді. Содан кейін барып ойыншылар енді әрдайым білесің қақпашын қорғайды, жүгіріп кетті. Ол жерде сондай жағдай болған негізі. Ал былай енді сөзбен ешнәрсе деген жоқ. Одан кейін енді овертаймда ешнәрсе шеше алмады. Буллиттарда тағы да Дмитрий Катай деп қойған Каратаев қақпасын өте керемет қорғады. Денис Каратаев. Және Денис Каратаевтың алғаш болып қақпасына шайбаны салған ол Пинеди болды тағы да. Мінекі ойынның статистикасы. Саған 41 соққы деген не сұмдық ғой? 17-ге қарсы. Енді ойыннан қуылуды қарап 4-2. Иә, өте көп төбелес болды деп айтамын ғой, бір-бірімен ілінісіп қалды, ұстасып қалды. Бірақ бір ойыншы бір жазалану аймағынан қуылған жоқ. Бұл да бір төрешілер тарапынан ойынды қызықты қылайын деді ма, білмейді. Мүмкіндік берді ма, әлде шынымен де ойыншылар тәртіпті ойнады ма деген сұрақ қой. Осындай мүмкіндіктер болды, бірақ ойыншылардың қуылуы 2 минутқа, Бейбарыс сапына ойыншылар 2 минутқа ғана қуылған болса, Сарыарқа сапына 4 минутқа ғана қуылған. Өте қызықты статистика, иә. Жаңа ойынды көрдің, болмаса бір-бірімен ұстасып қалу өте көп болды күшке салған сәттер. Енді айтып отырмын, Денис Данила Пинеди алғаш болып Каратаевтың қақпасынан сыңылау тапты буллит кезінде. Одан кейін қатарынан 5 орындауды, 4 орындаудың 4-4-інен де шайбаны сала алмады Каратаевқа. Өте керемет тұрды Каратаев сөзсіз. Ал одан кейін енді Евгений Григоренко. Григоренко есептеші өз командасын алға шығады. Бір қызығы, енді жаңа өзің таңғалып отырсың, осы жерде Каратаев 41 сейф жасаған.
40 сейв жасаған, біреу өтіп кетті енді, 40 сейв жасаған қараңыздар, өте керемет көрсетті. Және биылғы маусымда осы Сарыарқа сапындағы өте керемет осы қақпашын алғаны, кәдімгідей дұрыс шешім деп ойлаймын. Сарыарқа командасы енді айта келетін ақпарат, осы кезде 5-ші орынға шығып алды. Шығып алды, және бір қызығы қазір Бибарс, осымен 3-ші ойын қатарынан Буллиттен жеңіліп отыр деп отырмын ғой. Артем Аргов Бибарс сапынан бапкерлік тастап кетеді деген көрермендер арасында ақпарат бар, және олардың орнына Владимир Копыловский келеді деген де ақпарат тарап жүр, және осы ойында Владимир Копыловский көрермен ретінде, жанкүйер ретінде осы ойынды тамашалаған. Мүмкін, мүмкін, бәрі мүмкін. Және осы қатарынан жеңілістер болып қоятыр. Иә, бір Бибарс әлсіз ойнап жеңіліп жүрген жоқ, енді соққыны бағыттауды көрдім, жолдар болмады, бірақ дегенмен ол жанкүйерлерге басшылыққа ұнамайды жеңілістер, сондықтан да осылай бапкерді ауыстырады деген сыбыстар бар. Енді көреміз алдағы уақытта оның қандай баға беретін, оң жаққа бола ма, әлде сол тартпай қала ма. Кеше өткен енді ойындарды жақсы қорытындыладық, енді бүгінгі болжамдарымыз айтайықшы. Намат пен Гарняк арасындағы кездесу, менің ойымша, Гарняк бүгін басым болатын сияқты. Кеше кеткен Есенола бүгін қалайда қайтарады. Екінші матч, Бибарс пен Сарыарқа. Руднылықтар міндетті түрде қайтарады, мен де сенмен келісім. Ал Сарыарқа мен Бибарсқа келетін болсақ, бұл жерде Бибарс міндетті түрде жеңіске жетеді деп ойлаймын. Бұл ойында өткен жаңағы ақпарат тарап отыр ғой. Аргов кетеді деген, сондықтан Аргов бүгін бар күшті салады, және жігіттер сол Аргов үшін ойнайды деп ойлаймын, бүгін жеңіске жетеді деп ойлаймын. Одан бөлек Арлан мен Ертіс, және де Торпедо мен Құлагер арасындағы кездесулер бар, және осы Намат, Гарняк, Бибар, Сарыарқа арасындағы кездесулерді Инспорт телеарнасының тікелей эфирінен көре аласыздар. Қымбатты жанкүйер қауым, бүгін мінекей кеше өткен ойындарға талқы жасадық, болжамымызды айттық. Ендеше келесі эфирларда асыға жүздескенше, сіздермен болған жүргізушілермен Ернұр Дүйсенғазы, және менің әріптесім Бағдәулет Ерғали. Хоккей спортын сүйіңіздер, Прохоккей лигасына жанкүйерлік етіңіздер. Представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport. Нет, он включен. Ну-ка. 1, 2, 3.
Инспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китцбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на Инспорт. Добрый вечер, дорогие друзья! Здравствуйте! 22 октября, Астана, многофункциональный ледовый дворец, Барыс и хоккей. Хоккей и только хоккей ждет нас с вами. Намат против Горняка. На домашнем льду кочевники принимают гостей из города Рудный. Сегодня для вас работают ваши комментаторы. Меня зовут Евгений Самойлов. Мой коллега Ернур Дуйсенгазы подключится к нам чуточку позже. Только что, думаю, видели вы его в прямом эфире в студии Live. И мы ждем Ернура здесь, на арене, очень-очень скоро. Ну а пока давайте поговорим о том, что нас сегодня ждет в поединке между Намадом и Горняком. Есть небольшие изменения по сравнению со вчерашним поединком. Это вторая игра этих двух команд в текущий момент. Ну вот видите вы, да, Намад на третьей строчке, Горняк на седьмой. Именно благодаря вчерашней победе Намада сумели кочевники подняться выше. Опередили они в борьбе за третью строчку из каменногорских торпедовцев. Но у торпеда игра в запасе. Очные противостояния. 17 игр сыграно, да, 17-17 ничья. 42 игры получаю, 34 игры, что-то у меня с математикой сегодня. Больше забрасывали хоккеисты Намада и в среднем за игру, и в целом. Ну, в общем, вот так вот интересно все было. О стартовых составах расскажем чуточку позже. Давайте вчерашний день для начала вспомним. Намад обыграл Горняк со счетом 5-2. Казалось бы, да, победа довольно уверенная, но не все так гладко. 31-25 по броскам в створ вчера было в пользу Горняка. И на вбрасываниях сильнее смотрелись именно хоккеисты из города Рудный. И в большинстве по броскам, ну, в общем-то, заброшенным шайбам было 1-1. И казалось бы, как так получилось, что Горняк не сумел обыграть Намад. Джаладин Амирбеков совершил огромное количество спасений и в том числе стал одним из, да, авторов этой победы Намада. Ну, команды уже встречались между собой в этом сезоне. Я думаю, постоянные зрители, да, и болельщики этих команд прекрасно помнят игру, которая прошла в Рудном. Две игры, 24 и 25 сентября. Тогда Горняк уступил Намаду с одинаковым счетом 1-2 дважды. Да, вот кочевники благодаря этому сумели подняться в турнирной таблице по итогам выше Горняка. Ну и сейчас совсем так оторвались. Вот такая вот у нас получилась предыстория этого матча.
Ну а впереди еще немного времени и начнется хоккей. Но вот а теперь уже и о стартовых составах. У «Намада» ничего абсолютно по сравнению со вчерашним поединком не поменялось. Также в старте выйдут Бойко, Гатиятов и Колобов в атаке. В обороне будут играть Пелевин и Неделька. Стартовое звено без изменений, да и в целом все звенья без изменений. У Горняка изменения есть. Заменил Алексей Казарез на льду, да, в составе заменил Дмитрия Силютина. В четвертом звене будет он играть. Это первое изменение. Ну и изменения по звеньям есть. Первое и второе звено по отношению ко вчерашнему дню поменяли местами. И сегодня в старте будут начинать Шишов, Платонов и вместе с ними Захаров. Такая тройка нападения. В обороне Катков и Садиков. Вчера они были вторым номинальным звеном, сегодня будут первым номинальным звеном. Высокий процент, видите вы, да, отраженных бросков у Джаладина Амирбекова 94,5. Действительно высокий показатель. Сергей Лазарев. 4 ассистентских балла у этого защитника. Дают его как MPV сегодняшнего матча. Ну и его оппонент, да, по игре в обороне, капитан «Намада» Александр Пелевин. 3 шайбы и 6 ассистов. Данила Платонов, 10 очков, лидер команды из Рудного, ну и ждем лидера «Намада», да, дадут нам сейчас. Бойко, 15 очков, 6 шайб, 9 ассистов. Команды уже появляются на площадке, готовимся мы прослушать гимн Республики Казахстан, да, когда уже будут все задействованы главные лица на льду, а в общем-то они уже и здесь. Ну что, команды приглашаются на лед. Осталось дождаться официального приглашения от диктора на арене. Давайте послушаем гимн Республики Казахстан. И уже после гимна вернемся в эфир и продолжим смотреть хоккей. «Намад» против «Горняка». Отзвучал гимн Республики Казахстан, друзья. Мы готовы начинать. Еще раз добрый вечер всем болельщикам, всем любителям хоккея, собравшимся у своих экранов. Ну и здесь, конечно же, на арене Борис-Арены, на трибунах Борис-Арены ждем начала поединка. Да, объявили нам судейскую бригаду. Михаил Ступак, Антон Баряев. Главные арбитры Руслан Даулетбаев и Денис Засуха. Линейные. Стартовый состав «Горняка» на ваших экранах. Только что был, мы его уже озвучивали. Ну и Сергей Невструев, главный тренер «Горняка» и его бригада тренерская. Ну и вот пришло дело до хозяев. Дошло дело до хозяев. «Намад» выйдет на старт в этом сочетании. Федор Полищук, главный тренер «Намада». Вячеслав Билан, Георгий Верещагин ему помогают. У Сергея Неструева Максим Комиссаров, Александр Кутько. В помощниках. Все готово. Главный арбитр на точке. Команды там же. Ну вот, лично мне очень интересно по сравнению со вчерашним поединком, да, удастся ли «Горняку» с первых секунд все-таки завладеть инициативой. Вчера начало матча осталось за «Намадом», и кочевники довольно активно начали, да, забросили свои шайбы.
вышли вперед во встрече, а рудничанам так и не удалось в итоге перевернуть. Ну, хотя по броскам, да, мы озвучивали в начале статистику, по броскам-то Горняк был вчера действительно хорош. И перебросали они хозяев, но забросили на три меньше. Ну и не забываем тот факт, что пятую шайбу Намат забросил в пустые уже ворота. И по сути, да, эта шайба в целом ничего сверх, там, естественно, не решала. Чистый вход в зону показывает арбитр. Идет заброс от Галимова на лицевой борт. И там борьба. Борьба весьма интересная. Чем ответят Намат? Пока ничем. Не могут они шайбу перехватить и выскочить из зоны. Будет бросок мощный, но в своего сейчас зажигают и у Борисов. От синей линии оказался он на месте защитника. Силовой прием. Причем шел в эту силовую борьбу Куршук, но сам в итоге упал. Аспанов встретил его очень даже плотно. Гусейнов откатил в оборону. И позволяет партнерам смениться. Через правый борт заброс дальше не проходит. Горняк в атаку убежать не сумел. Цыбин. Цыбин здорово по центру, но линейный останавливает этот проход нападающего Борисова, Намада. Свистит офсайд. Гусейнов на точке, Воронин против него. Брасывание за Намадом. Цыбин здорово. Цыбин накатил на ворота, ушел за них. Ну и можно на синюю поднять. Ждет здесь передачу Кинезбай, но не получает. Да, если бы пошел пас все-таки под синюю линию защитнику, наверное, могли намадовцы подольше в чужой зоне задержаться. А так контрвыпад в исполнении Горняка мы видим. Шарипов у дальнего борта борьбу навязал, борьбу проиграл. Хорошие скорости, хороший темп с первых минут задали команды в этом поединке. Две минуты уже позади. И всего буквально, да, у нас тут пара остановок-то была от силы. У ближнего борта борьба. Достается шайба рудничанам. Вывели они ее из зоны и забросили в чужую. Там на подборе Неделька. Ожидает он, когда партнеры сменятся, дабы можно было начать уже свежую атаку. Хороший прессинг. Захаров поддавил немного. Неделька на дальний борт. Ответная передача от Сагымбаева. Неделька ввязался в борьбу. И борьбу эту рудничане чуть было не выиграли сейчас. Продолжают они давить. Есть шанс у Садикова. Садиков хорош в борьбе у ближнего борта. Садиков сейчас оставил там шайбу в чужой зоне, не выпустил соперника. Сагымбаев в центр, под силовой попал Марат. И заброс от Бойко на лицевой в чужую. Там довольно легко разбираются рудничане. Садиков в ближний сыгрывает. И приходится вновь подключаться здесь Шишову. Шишов на дальний, вновь Садиков. Неточная передача от Валерия. Шишов. А вот это опасно могло получиться. А ведь атака-то рудничан не закончена еще. Катков уже в чужой зоне сбросил в лицевой. Еще дальше ушла шайба. Скатов ошибся. Вот Скатова, да, сейчас обыграли. Обыграли намадовцы. Колоба в центр. Плохой пас. Ну и Галимов ответно тоже ошибается. Шетли через дом и на смену. Пелевин. По правому не самая лучшая передача получилась. Завязывается борьба у синей линии. Царев чужую забросил. Но там подбор за оборонцами Горняка. Хорошая широкая передача направо. Сменили фланг атаки. Скатов. Вышла шайба в среднюю зону. И еще дальше улетела она к воротам рудничан. Атака Горняка, заброс в чужую, но это проброс. Да, свистит арбитр, останавливает встречу.
4,5 минуты позади в первом периоде этого матча. 0-0 у нас на табло. Ну и я бы вот сейчас никому бы преимущество-то не отдал. Равная в целом игра, равная борьба. Неплохо смотрятся и те, и другие. И большой-большой вопрос, кто же откроет счет в этом матче. Не думаю, что будет 0-0 по итогам основного времени. Во всяком случае, вот по вчерашнему поединку, да и по началу этого матча, откровенно могу сказать, что шайбы заброшенные будут. Вопрос, сколько их будет? Это уже, да, второй вопрос. Гусейнов. Гусейнов не прошла передача на пятак. Сам же Гусейнов шайбу отобрал. И можно отсюда попробовать набрасывать в сторону ворот. Забрали шайбу рудничане. Но у нас появился наконец-то Ернур Дусенгазы, мой коллега, ему слово. Қайырлы күн, қайырлы күн, хоккейшілер қауым. Мінекей, біздің қарымта ойынымызда өтіп жатыр. Есеп әзірге ашылмады, алғашқы 5 минутты артта қалды. Мінекей, бүгін Намат ойыншылары тағы да жеңіс алғысы келеді. Дінмұхамед Сапарбек алыстаны мінекей ақырындап соққы бақтап көрді. Ал қақпашы Владислав Нурек шайбаны өз қолында сақтап қала білді. Я бүгінде Намат командасы әрине ұпай алуға тырысатын белгілі. Десе де Горняк командасы кеткен есені қайтару үшін барын салуы тиіс. Өйткені кешегі өткен ойында аса бір қателіктерге барған жоқ, иә. Жақсы ойнап шықты. Есеп айырмасын қысқартатын тамаша сәттері болды, пайдаланды. Ал мынау мінекей бейне қайталау сәті. Владислав Нурек шайбаны өз қолына ұмай сақтап қала білді. Хақназар Кеңесбай алыстан соққы бағыттады. Кешегі ойында да білесіздер, алаң иелері соққыны өте жиі бағыттап, алыстан да бақтарын сынаған. Шайба үшін талаш жалғасуда. Қақпаның артына қарай Горняк сынады. Алдыңғы шепке қарай пас. 95-ші нөмірдегі ойыншы бар бұл жерде. Батыр Марқабаев. Және екі команданың құрамдарына қарайтын болсақ, аса бір өзгерістер жоқ, иә. Барлық ойыншылар қатарда бар. Ал Намат командасы сапында айтатын болсақ, бүгін қақпада қайтадан Әмірбеков тұр. Сол баяғы бестігі. Ендіше ойын жалғасады. Төреші шайбаны қосады. Я, кешегі жеңілістен кейін Горняк ойыншылары турнирлік кестеде 7-ші орынға сырғып кетті. Ал Бейбарс болса кеше Сарықадан ұтылды, сондықтан да Сарықа қазір 5-ші орынға көтерілді. Яғни Горняктың орнын тартып алды десек болады. Елордалықтар шайбамен Никита Колобов. Кешегі матчта нағыз қаһарман атанған ойыншы Колобов орталық арқылы емін-еркін шықты және соққы. Қақпадан қиыс кетті. Жігіттер барын салып ойнайды, иә. Жанкүйерлердің қолдауы қандай тамаша. Барс аренаға жиналған бүгін енді күн жексенбі. Наматтың жанкүйерлері енді толықтай келеді деген ойдамыз әлі де. Рудныйлық команда Захар Захаров асықпай шайбаны өз иелігінде ұстауда. Сол қапталға пас. 15-ші нөмірдегі ойыншы Платонов. Кешегі ойында Платонов көзге түсе алмай қалды. Бүгін енді қалайда қақпа саңылауын табу үшін бұл хоккейші барын салады деген жалпы жанкүйерлерінің сенімі бар. Шайба үшін талас жалғасуда. Оскар Юлбарисов Горняктың негізгі нәтижелі ойыншысы. Қараңыздар, қалай ғана қателесті. Шайбаны тартып алған Намат ойыншылары өз еріктерінде сақтайды. Қорғаныстан асықпайды. Сол қапталға пас. Көрейік жаңа мүмкіндіктерді, жаңа сәттерді өздерінің ырқына көндіріп алу керек. Және шағын жарнама. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін.
көрсетілім демеушісі Брикспет компаниясы, Брикспет спорттық эмоциялардың демеушісі. Наматтың сұлуда сымбатты жанкүйерлері біздің режиссерларымыз жақсы көреді. Бұндай кадрларды сіздердің назарларыңызға ұсынуды. Төреші шайбаны қосады. Намат ойыншылары алдыңғы шепке қарай пас шығарды. Гарняк қорғанысы сауатты ойнауы керек қазір. Елордалықтардың шабуылы өте қауіпті, білесіздер. Мінекей Клименти қақпаның маңында әріптесіне шайбаны жеткізді. Гарняк қателеспеу керек. Даниил кешегі ойында Даниил аса бір көзге түсе алмады, иә. Бүгін енді екінші мүмкіндігі туып тұр. Орталық арқылы пас. Даниил өткізе алмады. Алыстан соққы сәтсіз болды. Шіне қымбат көрермені қауым, бүгін Торпедо Құлагер, Ертіс Арлам, Бибар Сарырқа кездесулері бар екен айтайық. Аталған кездесулерді Инспорт арнасы тікелей эфирде ұсынады. Даниил шайбаны орталық арқылы әріптесіне жеткізді. Бұл жерде Диас Гусейнов шайбадан айрылған екен. Жылдам тартып алуға тырысуда. Қазір енді абайла бойнауы қажет. Жалпы алғанда Федор Полищук мырзаның сол бір керемет кешегі жеңістен кейін қайтадан шәкірттерінен жеңіс күтетін анық. Намат командасын аса бір өзгерістер жоқ екен. Құрамында кешегі бестік шықты ойынды бастап. Ал Гарняк сапында бүгін Дмитрий Силютин ойнамайды екен. Оның орнына Алексей Казарез шыққанын айтайық. Шабуылға Намат көшіп келеді. Дінмұхамед Сапарбек соққы. Бірінші матчта Дінмұхамед бос қақпаға кіріп бара жатқан соққыны қайтарып, кеше матчта өте керемет өнер көрсетті. Және өзі де гол соққанын айтайықшы. Шайба үшін талас жалғасуда. Қақпаның артына Намат ойыншылары оңғапталға пас береді. Георгийдің шайбасы жетпеді. 13-ші нөмірдегі ойыншы керемет Валерий Садиков оңғапталды. Әріптесін Лев Крицинді шайбамен қамтамасыз етуге тырысқан еді. Бірақ наматтықтар қайтадан тартып алды. Георгий оңғапталдан. Георгий солға қарай пасы жеткізді. Али Касенов. Али. Ай, бұл жерде енді тәртіп бұзылмаса игі. Шайбамен Артур Гатиатов. Алыстан соққы болады. Қақпадан тым жоғары ойнай беруі тиіс. Қақпа маңын қазір торуылға алып. Мінекей қақпашы шайбаны өз қолында сақтап қала білді. Дәл солай. Бұл 27-ші нөмірдегі Абылайхан Сүлейменов. Команданың жас ойыншылары. Қазір енді турнирлік кестеде білесіздер, бірінші орында Хумо командасы 30 ұпаймен келе жатыр. Ал көкшетаулық Арлан болса 26 ұпаймен екінші тұр. Елордалық Намат 24 ұпаймен үшінші орында қанағат тұтады. Али Касеновтың қазір мінекей шайбадан айрылған сәті. Иә, ойыншы құлап қалған екен, бірақ аса бір ауыр жарақат алмағандай. Шайба үшін талас жалғасады. Қайтадан кері қарай қақпашы оңғаптылға ұсынады. Көрейік жаңа мүмкіндіктерді қалай пайдаланатын жігіттердің. Орталық арқылы Намат жанкүйерлері бүгінгі ойында көптеп келген екен, иә, және айқайлаған дауыстары кәдімгідей Барс аренаны төбесіне көтеруде. Мінекей осындай жанкүйерлер барда енді жігіттер қалайша жаман ойнасын, иә. Енді биылғы маусымда Намат басты мақсаты бұл ел чемпиондары болды емес пе былтыр? Енді биыл сол чемпиондықты қорғау. Қазір команда үшінші орында 24 ұпай бар. Егер жеңіске жетіп жатса, екінші орынға онлайн кеседе көтеріледі. Бірақ бүгін Арлан мен Ертіс кездесетін айтайық. Енді Арлан командасы Ертісті міндетті түрде ұтады. Өйткені белгілі жағда Ертіс ол біздің чемпионатымыздағы ең соңғы орында келе жатқан команда. Ең көп шайба өткізген команда деп білеміз. Сондықтан Арлан екінші орында әзірге бермейді. Гарняк ойыншылар асықпайды. Қорғанысқа қайтадан қайтарады. Және алғашқы 10 минутты артта қалды. Көрсетіліміздің демеушісі Брикспет компаниясы. По-прежнему 0-0 у нас на табло. Середина первого периода. Счет не открыт. И первое удаление в матче сейчас будет. Как только увидел арбитр касание шайбы. Игроком Намада сразу же раздался свисток. Вчера по одной шайбе в неравных составах забросили обе команды. Ну и вот сегодня первое удаление зарабатывают кочевники. Гарняк поиграет в большинстве. Станислав Александров, 42-й номер Намада, отправился отбывать 2 минуты.
Александр Воронин с партнерами на реализацию выходит у гостей. Вбрасывание выиграл Воронин себе на ход. Сам же завладел снарядом. И хороший перевод на свободного. Сближается с воротами и наносит бросок. Шарипов не забивает. Намат отбрасывается. Владислав Нурек клюшкой сыграл здорово. Вновь шайбу быстренько под чужую синюю забросил. Гурьев. Гурьев здорово. И скидочка хорошая под бросок защитнику. Немножко не успевает Лазарев. Чуть-чуть ему не хватило, чтобы шайбу догнать. Хороший прессинг от Намада в собственной зоне. Обратите внимание, да, очень высоко встречают они рудничан и не дают возможности игрокам Горняка до броска. Дело довести уже сколько времени. А Горняк без бросков, находясь в чужой зоне. Но и большая группа поддержка есть здесь, на Борис-арене. Болельщиков из Рудного приехали поддержать команду. Да, сегодня и Горняк представлен хорошей группой поддержки. Горняк, Горняк, слышим мы крики. Недалеко от нашей комментаторской позиции находятся болельщики из Рудного. И я думаю, еще мы их не раз услышим сегодня. Захаров, Захаров, штангу! Какой моментище! Пожалуй, это был первый опасный эпизод в этом периоде у ворот Намада. Действительно опасный, чуть бы поточнее Захаров, и счет был бы открыт. Перевод на синюю, можно бросить. Нет, еще одна передача. Не стал почему-то бросать Садиков, решил перевести направо. Садиков налево, мощный выстрел. Здорово, Шарипов зажег. Но реагирует Амирбеков. Реагирует и уверенно шайбу останавливает. Рудничане не меняются. Но они уже тут по ходу успели, по ходу большинства, смениться. А вот Намат свежее сочетание выпускает на лед. Да, вот еще раз момент. Вот здесь на Шарипова передача и бросок в касание. Довольно плотно приложился Шарипов. А, это не... Нет, это не Шарипов, похоже, там был там Платонов. Нет, ну, сейчас Платонов уже на площадке. Возможно, смена прошла. Платонов. Вбрасывание выиграл на синюю. Бросок блокирован. Платонов. Еще раз на синюю. Садиков направо. Хорошая передача прошла. И шикарная, шикарная поперечная передача. Дальше Платонов не понял, что же ему делать. То ли бросать, то ли на синюю поднимать. В итоге решился-таки на бросок. 35-й номер Горняка. Данила Платонов, но в створ ворот не попал. Буквально 2 секунды остается до возвращения на лед игрока Намада. Напомню, 42-й номер Станислав Александров продолжает отбывать наказание в штрафном боксе. И 2 секунды. За 2 секунды я не помню заброшенных шайб ни разу. За 3 видел. Своими глазами видел вживую, находясь на арене. По телевизору увидел много раз. 3 секунды достаточно. А вот 2, ну, по-моему, такого не было. Галимов. Выиграл все-таки вбрасывание Галимов. И все, Намат в полном составе. А броска от рудничан здесь мы не увидели. Кротов направо, и выстрел случился с дальней дистанции. Приложился, по-моему, Куршук. Но прошить вратаря капитан Горняка не сумел. Намат на перехвате. 2 минуты поотбивались кочевники. И теперь их задача идти вперед и пытаться инициативу вновь вернуть под свой контроль. Борьба у ближнего борта. Очень плотно там 2 пятых номера сошлись. Куршук и Бойко. На замахе убирает капитан Намада соперника. Лезет на пятачок. И где шайба не прижата? Она где-то там за воротами. Звучит свисток. Поднята рука арбитра. Да, будет удаление. Ну а у нас коммерческий перерыв, друзья. Пауза рекламная. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия.
Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Официальный партнер Федерации хоккея Казахстана и генеральный спонсор трансляции матчей про хоккей Лига С – компания 1xBet. 1xBet – спонсор спортивных эмоций. Большинство «Номада». Горняк свою попытку не реализовал и практически сразу, да, получают аналогичный шанс хоккеисты «Номада», подопечные Федора Полищука. Выиграли вбрасыванием, хозяева расставляются по зоне. И вот здесь опасно может получиться. Гусейнов не стал бросать, пока вновь расставляет партнеров. Гусейнов не получит передачу. Здорово, здорово отработал Шарипов. Вывел шайбу из своей зоны. Еще и в меньшинстве Рудный атакует. Правда, неточный пас. Лазареву приходится играть через защитника, через партнера по обороне. Горняк очень здорово начало вот этого меньшинства сейчас проводит. Действительно классно. У «Номада» не получилась первая попытка реализации. Я смотрю, частичная смена прошла. Ну и похоже, да, свежее сочетание на большинство появляется у хозяев. Колобов через правый борт. Скидка на пятак. Ответная передача от Гатиятова не прошла. Колобов до шайбы не дотянулся. И я не знаю, слышно ли вам, но очень гудят болельщики «Горняка». Их довольно много, и они перекрикивают. Перекрикивают хозяйских болельщиков, вы не поверите. Гатиятов в чужой зоне с подкидкой на синюю. Не стал бросать в этой ситуации Пелевин. Перевел налево, получил ответный пас. Пелевин с замахом мощно, но мимо, мимо створа уходит шайба. Гатиятов обыгрался с ближним. Гатиятов на синюю. Там Пелевин должен быть. Так и есть. Перевод налево. Бросок низом. И шайба уходит. Уходит из зоны «Горняка». Рудничане проводят быструю смену. Всего лишь 20 секунд остается на большинство у «Номада». И те, да, стремительно тают. 15 даже уже секунд. Но тут немножко у нас цифры перескочили. Да, вот оно. Все в порядке с цифрами на табло. «Номад» еще один заброс в чужую. Ну и на этом все. Большинство «Номад» свое первое тоже не реализовал. 5 минут до конца первого отрезка игры. Ернур, тебе слово. Я Ахмат Курермен Хаум. «Горняк» команда сына толк курамда ойнайды. «Номад» ойыншылары артышлықты пайдаланбады. Және бірінші ойын кезеңнің аяқталуына 5 минут уақыт бар екен. Жалпы ойын жаман емес, сен дәрежеде өтіп жатыр. Кеше «Номад» ойыншылары бірінші ойын кезеңде 3-1 шайба соғып еді ғой. Ал бүгін «Горняк» қорғаушылар жақсы дайындықты көрсетуде, дайындықпен келгенін байқатуда. Владислав Нурек өте тамаша соққыларды қайтарып жатыр. 35-ші нөмірдегі мінекей Платоновты да көрудесіздер. Данила Платонов бұл команданың енді уақыт өте келе негізгі ойыншыларын айналатыны белгілі. Әр ойындарда жақсы көрсеткіш көрсетіп жүр. Төреші шайбаны қосады. Қайтадан кері қарай пас. Хақназар Кенесбай оң қаптал арқылы. Қақпаның артында Диас Гусейновтың басы және Станислав. Нурек, жарайсың. Жақсы қайтарды. Астаналықтар шайбамен. Қақпа маңын торы болғалып жатыр. Тағы бір мүмкіндік бар. Қақпа маңында Данил. Және соққа Нурек қайтарды. Жанкерлердің қолдауы тамаша. Біздің оң қапталымызда «Горняктың» жанкерлері келген екен бүгін қолдап командасын. Және олардың дауыстары «Барсырынаны» көкке көтеруде. Екі команданың да жанкерлері бар. Тамаша емес пе бұл деген. Абылайхан Сүлейменов қайтадан кері қайтарады. Дінмұхамед ашылу керек. Дәл солай. Орталық арқылы Георгий шайбадан айрылды. Болмайтын тұста. Енді «Горняк» ойыншылары алдыңғы шепке қарай шайбаны сырған еді. Төреші бірден ысқырығын шала қойды. Денис Скатов кешегі ойында есеп айырмасын қысқартқан хоккейші еді ғой. Бүгінде мінекей барын салып ойнағысы келеді. «Номад» командасының кезекті ойыны қымбат көрермені қауым. 28-ші қазан күні құлагерге қарсы өтеді. Қонақтағы матч, яғни. Ал «Горняк» командасының кезекті ойыны, қымбат көрермен қауым,
Хумоға қарсы өтеді екен. Яғни өз алаңында 3-ші қараша күні өзбекстандықтарды қабылдайды. Яғни ол ойынға дейін әлі 10 күн уақыт бар екен. 10 күн бойы жақсылап дайындалу керек. Өйткені бұл өзбекстандық команда кез келген команданы ұтып кетіп жатқан команда ғой. Бірақ енді қонақты Арланға ғана жеңілді. Әйтпесе барлық ойынды ұпай алуда. Және турнир кестеде бірінші орында. Гарняк өз алаңында қауқар танытатын шығар. Енді қазір шабуылда Гарняк. Қақпа маңында қазір өте қауіпті сәт болуы мүмкін. Ай-ай-ай. Қақпаның сыртына кетті соққа. Шайба мен Намат. Эдуард ары қарай асырды. 25-ші нөмірдегі ойыншы бар. Әдеттегідей Наматтың негізгі хоккейшілері барлығы орнында. Марат Сағымбаевтан бұл кеке. Ой-ой-ой. Соққа Әмірбеков өз орнында. Станиславтың қапталы қазір 78-ші нөмірді Дінмұхамед алдыға қарай асырады. Және екі командада бүгінгі кездесудің яғни бірінші кезеңінде тең ойынға қанағат тұтатын сияқты. Алдыға қарай пас. Қазір Гарняк шабуылға көшу керек. Денис шайбадан айырылып қалмай тартып алуға тырысты. Пелевин команданың бойтұмары оң қапталға пас шығарды. Енді қарымта шабуылға шығып келеді Артур Гатиятов. Соққа Нурек шайбаны өз қолында сақтап қалды. Тамаша. Бұл Артур Гатиятов кешегі ойында гол соқты, голды пас шығарды. Білгенін істеді кешегі ойында. Бүгін енді дәл сол қарқынын қайталай алады ма екен? Көрейікші. Мінекей оң қапталды қарап отырсыздар. Артурдың соққысы аса бір жойқын емес. Қақпашының алдына бағыттады. Гарняк командасының осы 5 ойын бойы жеңіліссіз сериясын біз байқадық қой. Торпеданы қонақта 3-те 4 ұтты. Алматыны 2 ойында, Бейбарс 2 ойында жеңді. Ал қазір Гарняктың шабуылы. Ай-ай-ай. Тағы да сәтсіз. Және бұл жерде төреші ысқырығы шалынды. Скатов тағы да, ойынның қалған 2 минут уақытына қарай енді жігіттер жиналып ойнап жатыр, байқасаңыздар. Емін еркін нағыз күштерін көрсеткісі келеді міндетті түрде. Байқасаңыздар, жігіттердің қарқыны жаман емес. Руднилықтар осылай жүріп, қазір гол соғып алса да болады міндетті түрде. Төші шайбаны қосады. Абылайхан Сүлейменов. Абылайхан шайбадан айрылды. Гарняк. Қорғанысқа қарай пас. Соққы бола ма? Жоқ. Ескетті. Абылайхан Сүлейменов. Қайтадан кері асыруға тырысқан. Орталық қарқылы. Жақсы шайба жетті. Гарняк. Қақпаманың торуылға алып жатыр. Скатов. Қателеспеу керек еді. Және қымбат көрермен қауым. Алғашқы кезеңнің соңғы 2 минут уақыты қалды. Оскар. Қорғаныш шебіне қайтарады. Жаңа шабуылдарды, жаңа мүмкіндіктерді пайдаланып көру керек жігіттерге қалайды. Асықпай сақтайды. 48-ші нөмірде Иван Гаврилиенко әріптесіне берді. Пасты жылдам жеткізуі керек. Шайбаны жеткізді. Тамаша. Гарняк орталық алаңына жылдам өткізіп берді. Енді Эдуард Шетли өткізбейді. Хақназар Кенеспай. Міне, Гарняк жанкүйерлерінің дауысын естіп жатырсыздар, иә. Бұндай тамаша қолдауды естіп те жатыр. Ойыншылар шабыт алады және жақсы ойын көрсетеді. Қақпа маңына қарай пас. 27-ші нөмірде Денис Гурьев жүр екенін айтайық. Вячеслав Шарипов оң қапталға. Лазарев берді. Бұл жерде қазір бірінші кезеңнің соңғы минута. Станислав Александров айналып өте алмады. Даниил жете ала ма екен? Көрейік. Енді Намат жігіттері. Меніңше ойында осы тең есепті сақтайды. Аса бір шабуылдарға да аса бір шығып қажеті жоқ. Күштерін сақтау керек. Тәртіп бұзу. Бұл жерде тәртіп бұзу міндетті түрде. Ойыншыға тосқауыл қойған үшін дәл қазіргі сәтте ойыншы Гарняк команда сапында 2 минутқа жазаланады. Бұл ойыншы Никита Ляпунов. Енді елордалықтар екінші ойын кезеңінің басында артық құраммен бастайды. Бұл тамаша мүмкіндік болады олар үшін. Көрейік.
97-ші нөмірде Иван Канашев жазаланған екен. Төреші шайбаны қосады. Намат алыстан соққы болады міндет түрде. Қорғаушыларға тиіп кейін қайтты. Шайба Шымталаш жалғасуда. 7-ші нөмірде мінекі Александр Катков алдыңғы шепке қарай сырып жіберді. Платонов. Колобовтан айласына сырып кетемеген. Колобов алып өтті. Қарымташ шабуға шығып келеді. Никита үлгереді ме? Оңға толға пас. Артур Гатиятов. Артурдың пасы жетеме жетті. Және Нурек қайтарды. Және Колобов қайтадан келді. Намат команда сағы бір соққы бағыттайды. Олег Бойко. Ай-ай-ай. Өте қауіпті сәт болды. Міне Намат соңына дейін шабуылдады. Қымбатты көрермен қауым осылайша бірінші ойын кезеңінде өз мәресіне жетті. Бізде есеп ашылмады. Нағыз тартысқа толы ойынды екінші ойын бөлігінде сөзсіз көреміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізде шағын ғана үзіліс. Бұл ойынды көргенде арманда, көрмегенде арманда. Кеше кездесуде Намат 5-2 есебімен жеңіс алса, бүгін менің пікірім енді шыны керек Горняк қалайда жауап беретін сияқты. Олардың ойыны жүріп тұр. Және жанкүйерлердің де қолдауы ерекше. Рудныйлық жанкүйерлер қазір Барс аренада өте шама келген екен енді расымен қолдауды арттырып жеңісіне сенеді, жеңіске команданы жеткізеді деген сенімдеміз. Қымбат көрермен қауым, бізде шағын үзіліс, ал бізде сұхбат алуға дайын тұрған әріптесіміз Дарияға сөз кезегін бергіміз келеді. Және Дария. Всем здравствуйте, дорогие друзья. У нас закончился первый период, и с нами нападающий команды «Горняк» Денис Катов. Денис, пару слов о первом периоде. Ну, довольно неплохой период. Пока что играем без голов. Мы с своей стороны сделали выводы из вчерашней игры. Постарались убрать ошибки. Осталось только реализовать момент. Все будет в порядке. Как думаете, что сейчас нужно будет сделать, чтобы все-таки разнести команду соперника? Добавить скорости, добавить в силовой борьбе. И добавить реализации. Все, спасибо вам большое. Удачи во втором периоде. С нами был нападающий команды «Горняк» Денис Катов. Спасибо Дарье Юкало за это интервью. Мы при счете 0-0 уходим на перерыв.
Финспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида, 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на Инспорт.
Финспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP-250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP-250 в прямом эфире. Только на Инспорт. Құрметті көрермен қауым, екінші ойын бүгіне келдік. Бірінші кезеңнің статистикасы назарларыңызда соққылар 8-8, жеңіп алынған шайба тастаулар 9-7, артықшылықта немесе кемшілікте гол соғу жоқ, 2-4 бұл тәртіп бұзу көрсеткіштері. Я, ендеше екінші ойын кезеңі барынша қызыққа толы өтеді деген ойдамыз. Жалпы екі команданың да басап кері қазір бұл ойын бөлігіне жаңа бір ойында тактика енгізген шығар. Мәселен, Федор Полищук мырзаның
Екінші ойында енді жеңісті алуды қалайтыны белгілі. Ал бұл мінекей Горняктың жанкүйерлері бүгінгі кездесуде көтеріңкі көңіл күйде. Мінекей Барыс Аренаға келіп бөтек өздерінің ерекше қолдауларын беріп жатыр. Және соның арқасында Горняк жігіттері сенімді ойнап, қазір бірінші ойын кезеңінде гол жібермеді. Бәлкім бұл жанкүйерлердің арқасында жеңіске де жетіп кететін шығар, иә, кім біледі. Алда талай қызық бар. Бұл Владислав Нурек, команданың негізгі қақпашысы, көптеген шайбалардан аман алып қалды. Және бұл Наматтың жанкүйерлері, жастары қазіргі сәтте де өте керемет қолдауды арттырып жатыр. Ендеше Әмірбеков те қорғалап, құр қарап қалмайтыны белгілі. Қымбатты көрермен қауым, сағат 18:00-де және бізбен қатар ойындар басталатыны естеріңізге сала кетейік. Аталған матчтар, яғни Бейбары Сарыарқа, ал жаңа ғана бізбен қатар өтіп жатқан бұл Ертіс Арлан ойыны, Торпедо Құлагер матчы бар екенін айтайық. Ендеше қымбатты көрермен қауым, ойынымызға оралдық. Қос команданың жанкүйерлері айқай шуды жалғастырсын, ойыншылар барын салсын, гол көрейік, тамаша мәнді мағыналы ойында тамашалайық дегім келеді. Төрешілердің барлығы дайын, жанкүйерлер қолдауды беруде. Әлді жігіттердің жалпы алғанда енді сол бір жеңістің қай командаға бұйыратынын әлде ерте айту қиын. Олег Бойко, мінекей біздің назарымызда команданың беделді ойыншысы, нағыз лидері деп айтамыз. Ал қарсылас команданың неге Горняк сапындағы жігіттер деп байқаудасыздар. Иә, бұл тұста біз шайбаның жақтаушыдан өтіп кеткен байқап отырмыз, иә. Бұндай да жағдай болады екен. Руднылық жанкүйерлер көтеріңкі көңіл күйде. Тамаша, міне осындай қолдау керек, осындай қолдауды жігіттер сезетіні белгілі. Жалпы алғанда мінекей Әмірбеков қақпада барын салып жақсы ойнауға тырысады. Және біздің ойынымызды қазір енді бастау үшін осы Барыс Аренаның жалпы алғанда қызметкерлері сол бір олқылықтың орнын толтыру керек сияқты. Міндетті түрде жасайды. Одан кейін барып қана ойынды жалғастырамыз қымбат көрермен. Және бізбен қатар өтіп жатқан кездесулерге зер салатын болсақ, Торпедо командасы Құлагерден бірден өресебен алды да, Ертіс болса Арланға 0-1 жол беріп жатыр. Және 18:00-де Бейбары Сарыарқа матчы бар екенін айтайық. Бұл керемет кездесулер Инспорт арнасында тікелей эфирде жалғасады. Иә, біздің енді нағыз ойын бұл орта бөлікте болатын білесіздер, иә. Иә, мінекей бұл жерді енді не істейді? Қызметкерлер жедел жасай алады ма? Әлде бас төреші ойнатуға рұқсат береді ме? Көрейік. Ойыншылар асыға күтуде. Артур және де оның әріптестері. Барлығы. Денис, иә, бұл жақта тұрған. Владислав. Міне. Хоп. Биле. Тамаша көңіл күйде. Наматтың жанкүйерлері. Иә, қымбат көрермен, дәл қазіргі сәтте енді Сергей Викторовичтің ойыншылары барынша басымдық алуға тырысады. Қымат көрермен қауым, бізде енді жақтаушаның сынуына байланысты кішігірім үзіліс болады. Жақтаушаны қызметкерлер қалпына келтіргеннен кейін матч жалғасады.
Құрметті көрермен, қазір командалар кішігірім үзіліске барады. Өйткені бізде қазір бортқа қайтадан қалпына келтіру жұмыстары жүреді. Сондықтан да қымбат көрермен кешірім сұраймыз. Бізде шағын үзіліс болады. Спорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport.
Инспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на Инспорт.
Финспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на Инспорт.
Возвращаемся, друзья, в эфир. Второй период матча между «Номадом» и «Горняком» наконец-то вот-вот стартует. Затянулась у нас пауза перед началом этого отрезка игры. Были проблемы со стеклом, вы видели. Поменяли, наконец-то, стекло за воротами, которые займет, вместо в которых займет Владислав Нурек, голкипер «Горняка». Да, именно там, позади его ворот, и меняли стекло. «Номад» уже на площадке, вернулись хоккеисты, а вот «Горняка» мы пока не видим. Видимо, их забыли предупредить, забыли им сообщить, что все готово и можно возвращаться на лед. Но подождем еще немного и пока смотрим. Федор Полищук со своими подопечными готовы к началу второго отрезка. Ну и статистика первого периода, друзья. Да, мы до паузы успели ее обсудить. Давайте еще раз пройдемся. 0-0 на табло по броскам в створ равенства. 8-8. А, нет, прошу прощения, друзья. Это у нас... Да, это статистика первого периода. Да, 8-8 по броскам. Равенство дает нам сайт ProLigas.kz. 3-3 по блокированным броскам. Вбрасывание чуть лучше. Этот показатель у «Номада» 9-7. По штрафам немножко впереди «Горняк». 4-2 по минутам. 2-1, соответственно, по количеству удалений. Ну и 0-0 на табло. 0-0 по шайбам в большинстве. 0-0 по шайбам в меньшинстве. Здесь нули определенные. Равенство в целом, да, по игре. Мы это отмечали во время поединка. Равную игру показывали обе команды в первом отрезке этой встречи. Забросить никому так и не удалось. Посмотрим, увидим ли мы заброшенные шайбы во втором периоде, который стартует буквально прямо сейчас. Стартовые звенья второго периода уже на площадке. Бойко с партнерами на льду у «Номада». Ну и да, стартовое звено «Горняка» Анатолий Шишов со своей пятеркой. Погнали! Второй период. Вбрасывание осталось за хозяевами. И сразу, да, вот так из своей зоны Бойко раскатывает. Оставляет ближнему. Гатиятов. Вновь оставление на Колобова. А вот уже Колобов в зону вошел. Бойко, Колобов. Тут же рядом и Гатиятов. Большинство, да, большинство продолжается у «Номада» в начале второго периода. Хороший выстрел. Мощный. Ну и Пелевин второй раз бросать не стал. На Колобова сыграл. Хороший розыгрыш, и через пятачок передача не проходит. Неделька пытался найти пасом партнера на дальней штанге. Неудачно. Расставились вновь кочевники. Вторая попытка. Гудят, гудят болельщики «Горняка» на трибунах в Астане. И рудничане шайбу отбирают под этот гул. Выводят ее в среднюю зону. Минута позади. Во втором периоде еще 20 секунд на большинство. Какой перехват и опаснейший момент создают рудничане у чужих ворот. Бросок с разворота. Неудачный. Ну, хотя Юл Борисов был очень близок к тому, чтобы забросить. И тут же ответ «Номада». Момент. Бросок отражает первый выстрел голкипера. Второй блокируют рудничане. Юл Борисов через правый борт. В полном составе уже «Горняк». И момент у ворот «Номада». Шайба в ворота не заходит. Подбор за «Номадом». Рудный очень здорово вот этот второй период начинает. Видели вы это, да? И отстояли меньшинство шикарно. И еще и сумели сбегать вперед в атаку. Потревожили там Амирбекова у ворот «Номада», но забросить совсем чуть-чуть им не хватило для заброшенной шайбы. Шикарное начало. Шикарное начало второго периода. Еще один перехват от «Горняка». Воронин, скидка, бросок, срывается, срывается. Кто там на пятачке-то был? Гурьев, по-моему, не удалось. Да, это Гурьев был, не удалось ему толком по шайбе попасть. Но вот так вот, да, вот эта длинная пауза перед вторым периодом вот так повлияла на команды. Может, стоит увеличить время перерывов с 15 минут, с 17 минут, да, на полчаса. Тогда, может быть, команды будут начинать гораздо активнее вторые и третьи отрезки матча. Шутка, конечно же, шутка. Шарипов
на лицевой. Еще дальше рудничане из зоны никак выйти не удается им сейчас. Намат решил попрессинговать. Но, правда, вот выбрались хоккеисты Горняка из-под прессинга. Через левый борт в чужую зону забирается Макарбаев. Рядом здесь же оказался Казарез. Макарбаев. Четвертое номинальное звено Горняка сейчас на площадке. Еще раз Казарез. В этот раз его к шайбе не пускают намадовцы. Сагымбаев через партнера вывел шайбу в среднюю зону и забрасывает еще глубже. Касенов на лицевой. Там очень здорово Горняк разбирается абсолютно вообще без каких-либо проблем. Захаров направо. Казарез. Казарез бросает и попадает непосредственно в Амирбекова. Борьба в углу. Кочевники переводят на дальний. А там вновь подбор за рудничанами. И передачка под синюю линию под бросок. Бросок с кистей. Даже не бросок, заброс в угол. Катков еще дальше на противоположный борт. Успевает синюю линию перекрыть Шишов. И опять забрасывает за ворота Амирбекова. Хороший отрезок. Очень хороший длинный отрезок в начале второго периода команды проводят. Классный пас на Бойко отдает капитан, это Пелевин был, но, правда, Бойко до шайбы не успевает первым добраться, успел в силовую против Каткова сыграть, пятый номер Намада. И на смену покатили и те, и другие. Через подставление, неплохо Юлбарисов, да, если бы еще на это подставление Шишов отреагировал, могло получиться что-то опасное у Горняка, но не в этот раз. Колесников пропустил шайбу, и Кротов его здесь встречает на синей линии. Проброс свистит арбитр, и вбрасывание к воротам Амирбекова отправляется. Но получается, что 4,5 минуты команды сыграли вообще без остановок в этом периоде. Здоровское начало. Действительно, пошел длинный перерыв на пользу и тем, и другим. Причем моменты были, да, как у ворот Амирбекова, так и Владислав Нурек тоже без работы не оставался. Подбор неплохой в чужой зоне у Горняка. Сейчас Юлбарисов набрасывает с острейшего угла, но переиграть Амирбекова не удается. Шайбу требуют болельщики Горняка. И добиваются они, что услышали их любимчики. Горняк открывает счет 1-0. 1-0, рудничане выходят вперед. Давайте смотреть повтор этой заброшенной шайбы. По-моему, там без рикошета не обошлось. Галимова нам дают. Четвертая шайба Айдара в этом сезоне. Додавили, да, додавили все-таки рудничане. Еще раз смотрим, вот он Галимов. Да, наброс от Галимова и на перехвате пытался сыграть. Там кто, 60, не вижу. 66 номер, да, Николай Шульга переправил шайбу в собственные ворота. Ну и записывает этот выстрел на Айдара Галимова. 1-0, Горняк выходит вперед. Впервые, да, по сумме двух матчей. Ну что, 5 минут позади, 1-0. Рудный вышел вперед. Смотрим дальше. Тамаша. Мінекей, біз күткендей болып жатыр. Горняк жанкүйерлерінің қолдауын сезінуде. Және алғаш болып есеп ташты. Гол соққан ойыншы Айдар Галимов болып есептелу керек. Тамаша, міне осы қарқыннан қайтпаса, бүгін Наматтан ұпай алуға болады. Олардың қарқыны мықты. Қазір мінекей сол қапталдан қайтадан кері 15-ші нөмірлі Вячеслав Шарипов жүр. Әріптестерін паспен қамтамасыз етеді орталық арқылы. Қазір мінекей шабуылға шығуға мүмкіндігі бар. Көрейік, Гурьев 52-ші нөмірдегі әріптесі Никита Ляпуновқа жылдам жеткізген еді. Қайтадан кері Горняк хоккейшілері асықпай шайбаны сақтайды. Иван Канашев оң қаптал. Тамаша, мінекей. Батыр Марқабаевты да көрудеміз. Өте жылдам ойыншы Горняк сапындағы. Және наматтықтар мінекей тартып алды. Ары қарай Георгийда қауқар болмады алып өтетін. Оң қапталға Ляпунов. Ляпунов қақпа маңына келді. Ляпунов Әмірбеков қағып жіберді соққымен. Және қымбат көрермен қауым бізбен қатар өтіп жатқан кездесулерге
Зерсалатын болсақ, Торпедо мен Құлагер арасындағы матч десе 1-1. Ертіс болса, өз алаңында Арланға 0-4 жол беруді. Бейбарыс пен Сарыарқада 1-1 есебін тіркеген екен. Бізде шағын жарнама. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Көрсетілімнің демеушісі Брикспет компаниясы, Брикспет спорттық эмоциялардың демеушісі. Біздің режиссерымыз мінекі көргендеріңіздей қайта-қайта көрсете береді. Әдемі сұлу қыздарды. Ендіше ойнымыз жалғастырайық. Көтерінгі көңіл күйде. Қазір енді Гарня командасы есеп ашқанын білеміз. Орталық арқылы Захар Захаров оңға апталға пасты жылдам ұсынған еді. 23-ші нөмірді әріптесі Анатолий Шишов бар екені белгілі. Қарымта шабуылған Намат командасқа жылдам шығалама Никита Колобов шайбадан айрылды. Қайтадан кері қарай қайтарады. Ұстайды мінекі көрейік. Бұл 7-ші нөмірдегі ойыншы Александр Катков. Өзінің жеке шеберлігін таныталатын ойыншы Захар Захаров сол қапталға орталық өткізу керек еді. Колобов мінекі. Енді Намат ойыншыларына қазір жүйелі ойнау керек. Әйтпесе қазір Гарняктың қарқыны жоғары расымен. Қорған шебінде Намат қақпаның артында асықпай шайбан ұстайды. Оң қапталға орталық арқылы өткізіп берді. Руслан Аспановтың шыққанын көрудеміз. Руслан бұл Наматтың негізгі шабуылшысы және ең үздік сұрмергені Денис Русланға берді. Руслан тамаша емін еркін алып өте алады. Вячеслав Колесников соққы бағыттауға ниеттенген болатын. Ал мінекей. Руслан болса Оскар Юлбарисовты итеріп салып шайбан тартып алуға тырысқан екен. Байқадыңыздар. Жалпы екінші ойын бөлігінің уақыты өте жылдам өтіп жатыр, байқасаңыздар. Өте жылдам, тіпті 5 минутқа жуық уақыт бойы командалар ешқандай тоқтаусыз ойнап шықты. Және біздегі жақтаушаның қалпына келтіру уақыты бар, оның барлығы есептелінетін белгілі. Қазір мүмкіндік бар! Қайда шайба гол! Асықпайды. Асығудың қажеті жоқ дейді. Колобов артқа қарай қайтарған. Денис қақпаның артынан арасырады. 15-ші нөмірдегі ойыншы Пелевин қақпа маңына қарай. Қайтадан кері. Пелевин. Ай! Қақпа бағанына тиіп кейін қайтты. Намат есепті теңестіруді қалайды. Және қымбат көрермен ойынның бел ортасы есеп 0-2. Середина второго периода, друзья. Да, были технические проблемы какие-то на Ютубе. Не шла у нас какое-то время трансляция. Но вот сейчас все, слава богу, восстановилось. И мы смотрим дальше. Большинство Намада, а рудничане ведут 2-0. Пелевин на замахе бросать не стал. Решил на ближнюю штангу сбросить. Подключил Колобова. Никита на синюю. Пелевин хороший пас на дальний круг вбрасывания. И выстрел неплохой. В общем-то, получился у Гадиятова. Но сумели рудничане справиться с этой атакой в большинстве от Намада. Перехват Катков. И покидает, да, похоже, шайба пределы площадки. Но здесь без удалений. Пятнадцать секунд остается на большинство у Намада. В штрафном боксе продолжает находиться 77-й номер Горняка Алексей Козарез. И очень скоро вернется он на лед.
А Владислав Нурек готовится к продолжению поединка. Ну, как и мы с вами. Николай Шульга на точке. Вбрасывание выигрывает Намат. И бросок блокирован. Это попытка. Пробовал от синий Колесников зажечь. Неудачно. Амирбеков выходит из ворот. Не будет здесь удаления. Арбитры руки не поднимают. Горняк в полном составе. Хорошая передача. Бросок. Добивание будет. Нет. Где? Где шайба? Вот она на синей линии. Опять не бросает. Не бросает Куршук. А вот тут выстрел заблокирован. Куршук ждет. Ждет передачу на ближнем к нам борту у синей линии. Но его партнеры решили в это время поменяться. И, по-моему, сам Александр тоже. Да, сменился. Сменился капитан Горняка. Передача поперечная прошла. И нарушение численного состава фиксирует линейный арбитр. У Горняка рудничане остаются в меньшинстве сейчас. Шесть человек оказалось в какой-то момент на льду, по мнению арбитров. И теперь должен принять решение Сергей Невструев и его тренерский штаб, кому отправляться отбывать наказание. Второе подряд большинство будет сейчас у Намада. Так, а мы смотрим, кто. Не вижу пока. По-моему, 71 номер. Да, Денис Скатов, 71 номер, отправился в штрафной бокс отбывать командный скамеечный штраф. Бойко вбрасывание проиграл. И Горняк выводит. Нет, не выходит шайба из зоны. Успел отработать там Гатиятов. Нет, это Колобов. Гатиятов, да, синюю линию перекрывал. А нет, Колобов все-таки. Колобов здесь на ближнем борту. Остается Пелевин. Замаха. Нет броска. Вот и выстрел. Добивание не последовало. Колобов накатил в ближний. Не попал. Горняк отбросился. Пожалуй, это был самый реальный шанс у Намада сравнять, не сравнять, да, одну шайбу хотя бы забросить. Отыграться не удалось. Звучит свисток. И теперь нарушение численного состава у Намада фиксируют арбитры. Шесть человек прямо сейчас на льду у хозяев. И у нас уравниваются составы. Таким образом, минута 22 на формат 4 на 4 есть у команд сейчас. Вбрасыванием, естественно, в зоне Намада у ворот Джалаладдина Амирбекова. А, нет, какое? Какое 4? Да, 4 на 4. Все правильно, я уже забыл, что у нас еще одно удаление. Да, одно только закончилось, второе началось. Девятый номер Намада Диас Гусейнов отправился в штрафной бокс. Минута 22 на формат 4 на 4. Все смешалось в голове у меня. Все, смотрим. Смотрим 4 на 4. И опять болельщики Горняка кричат «шайбу, шайбу». Дважды уже их порадовали хоккеисты из Рудного. Ну и ждут, конечно же, ждут. Вот эти десантировавшиеся рудничане в Астане ждут еще одну шайбу от своих любимцев. Хорошая широкая передача направо проходит. Гурьев. Гурьев на пятак выкатил, но без шайбы оказался в последний момент. У него успели намадовцы снаряд с клюшки снять. Садиков мимо створа. Подбор за его партнерами. Шарипов в лицевой, а там никого. И Горняк меняется. Но, правда, тут же меняется и Намад. Поэтому отдавать было бессмысленно вперед Цареву. Докатил он до синей линии. И забросил шайбу в чужую зону. Сулейменов. Через ближнего Александров. Вновь Сулейменов. Короткий пас. Цыбин. Цыбин бросил резко, неожиданно. Мимо створа шайба прошла. Кенисбай в своей зоне. А Цыбин ждет у синей линии соперника. Открывается под дальнюю передачу. Но он тут не в гордом одиночестве. Садиков успевает отследить, чтобы не было вот этой передачи на рыбака, да, чтобы рыбак не сыграл свое. Звучит свисток. Игра высоко поднятой. И вбрасывание будет отправлено в среднюю зону.
Вбрасывание в средний. И вбрасывание это за рудничанами. В полном составе уже Горняк, Галимов. Хорошая передача задумывалась, но не дотянулся немножко Кротов до шайбы. И это проброс. Не удалось зайти в чужую и расставиться сейчас гостям. Но не разрешают сейчас арбитры произвести смену Намаду. И за затяжку времени игры первое официальное предупреждение получает скамейка Намада. Во второй раз, если такое произойдет, 2 минуты арбитр выпишет. Вбрасывание за Горняком. Чуть не столкнулись сейчас игроки. Но устояли, да, тут... Юлбарисов в зону зашел, скинул в центр, не прошла передача, стучит клюшкой Владислав Нурек. Намат в полном составе, и сразу же Гусейнов бросился на скамейку запасных. Свежие сочетания выходят у Намада. Лазарев направо, хорошая скидочка получилась, и еще на дальнюю штангу туда пытался Скатов перевести, неточная передача. Подключается Лазарев вновь. И опять кричат шайбу болельщики Горняка на арене. Рудничане расставляются. Но вот здесь неточная, абсолютно неточная передача. И все попытки Горняка создать что-то опасное у чужих ворот обрываются. 1xbet, спонсор нашей трансляции, генеральный партнер нашего канала. 1xbet, спонсор спортивных эмоций. Бүгінгі кездесуде Горняк командасы сапында енді үздік ойыншылар жеткілікті. Қазір бізде шағын жарнама. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Қақпаның маңында әртесіне пас берсе болады. Олег Бойко қорғансы сауатты ойнауға тырысып жатыр. Бүгінгі ойында енді Горняк сапында ең үздік ойыншысы бұл 13 нөмірдегі Айдар Галимов. Бір гол соқты, бір голдық пас шығарып берді. 2 голға да қатысы бар. Тамаша ойыншы. Я 5-4 форматы. Қазір Намат командасы кемшілікте қалып отыр, білесіздер. Артық құрамда қазір жігіттер Платонов. Бастаған ойыншылар гол соғуды қалайды. Және екінші ойын кезеңі бойынша сөз жоқ. 100% осы Рудныйлық команда ойнауда. Тіпті өздерін алаң қожайындары да сезінетін сияқты. Олардың жанкүйерлердің қолдауы, Наматтың жанкүйерлерінің қолдауынан 2 есе. Міне, осындай керемет атмосферада жігіттер де қалайша ойнамасын, иә? Жігерлене ойнауда, жеңіске жету үшін ойнауда. Оң қапталдан Оскар Юлбарисов бір ойыншыны алдап өтті. Қақпа маңына жақындап келеді. Әртестеріңізде сіріп келеді. Тамаша Скатов! Әмірбеков қайтарды. Сол қапталға Денис әртесіне жеткізгісі келді. Руслан Аспанов өз аймағынан шығарды. Георгий Саушкин әртесіне пас. Және Руслан жетті соққы бағыттайды. Ал бұл тұста қазір төреші асқырығы да шалынған екен.
Руслан Аспанов бүгінгі ойында голсыз көрінбей жатыр әзірге ойында. Және қымбат көрермен қауым бізбен қатар өтіп жатқан кездесулерге де зер салып қояйық. Нарпеда өз алаңында құлагерден 3-2-де бірестемен алды да. Ертіс болса Арланға 0-4 жол беруде. Бейбарыс мен Сарыарқа тең түсуде 1-1. Бүгінгі ойында енді Номад командасы жеңіске жетсе әрине жақсы мүмкіндігі бар еді, иә. Бүгінгі жеңілістен кейін елордалықтар 4-ші орынға түседі. Егер сондай жағдай болса, өйткені Торпедо 25 ұпаймен 3-ші орынға ресми түрде көтеріледі. Ал Сарыарқа жеңіске жетсе 22 ұпаймен енді 4-ші орынға баратыны белгілі. 5-ші орында қала береді Номад түседі екен ғой. Ал Горняк 22 ұпаймен 6-ші орынға жетеді. Бұл тамаша көрсеткіш олар үшін. Яғни маусым бойы 5-ші, 6-ші орындарда жүрсе, оларға жетістік. Номад командасы толық құрамда ойнайды. Алдыңғы шепке қарай пасты шығарды. Қазір Әмірбеков те бір қорқып қалғанда, иә, Горняктың мынау шабуылы деген өте сұмдық енді. Бүгін олар екі есе күшпен ойнап жатыр, иә. Өздерінің алаңдарындағы қалай ойын өткізеді, сондай ойын өткізуде. Білесіздер, 5 ойын қатарынан жеңіліс таппай келе жатқан команда еді. Кеше Номад жолын бөгеді 5-2 есебімен. Ал бүгін бәрі керісінше. Горняк 0-2 есебімен алды да. Әлде алдымызда 3-ші ойын бөлігі бар. Шульганың пасы Станислав Александров шайбаны ала берген сәтте тәртіп бұзылғаны туралы төреші хабарлады. Дәл солай. Тәртіп бұзылды ма? Не болды? Ойыннан тыс қалу ма? Қымбатты көрермені қауым, екінші ойын бөлігінің аяқталуына 2 минут уақыт бар екен. Аталған уақыт бөлігінде қандай да бір өзгерістер көре аламыз ба? Катков шайбаны алдыға қарай сырады. Әріптестері бар бұл жерде. Сүлейменов. Я, 25-ші Марат Сағынбаев жүрген екен. Сол қапталға Станислав Александров. Тамаша Захар Захаров көмекке келді. Валерий Садиков шайбаны тартып алу үшін барын салған. Даниил жетті. Даниилдің пасы өтпеді. Горняк қарымта шабуылда. Платоновтың мүмкіндігі бар. Қазір гол! Бұл жерде гол! Есеп 0-3. Қадірменді жанкүйер қауым осылайша рудныйлық команда барлық күш-жігерін салып бүгінгі ойынның қаһармандары атануға сәл ғана уақыттар бар. Нағыз шеберлік көрсеткен ойыншы Анатолий Шишов. Аталған хоккейшінің бұл үшінші голы. Бұған дейін 6 голдық пас шығарған екен. Және Анатолий кешегі ойында да Әмірбековтен айласын асырған еді ғой. Бұл енді Платоновтың шеберлігі. Иә. Ал бұл жерде Анатолий Шишов жақсы ептірікпен ойын таяғын сермей салды және есепті ұлғайтты. Тамаша. Есеп 0-де. Горняк командасы сенімді түрде басымдылықты толыққанды алды. Браво. Осындай осылай ойын болу керек. Фаворит командаларға қарсы осылай мінез таныту керек. Жігіттер жарады. Жігіттер жарады. Ал енді не істейді енді? Федор Полищук мырзаның ендігі ойын әрекеті қандай болмақ? Номад жігіттері тіпті бір гол соғуды да мәселеге. Мәселе болып тұр Номадқа кәдімгідей. Көрей, көшпенділер не істейді? Көшпенділерге өзгеріс керек. Көшпенділерге гол керек. Енді барынша бұл ойын бөлігі осы 0-3 есебімен сақталуы керек. Және ойынның жаңа бөлігінде міндетті түрде ойын жаңадан басылады. Төреші шайбаны қосады. Абылайхан Сүлейменов. Орталыққа Дінмұхамед Сапарбек. Жылдан пас беру керек. Орталықтан пас. Солға қарай. Шайбаны өз аймағынан шығарып алды. Куршук. Оң қапталдан келеді. Жылдам соққы. Әмірбековке тиіп кейін қайты. Қорғаныстан алыстан тағы да бір бағытталған шайба. Әзірге сәтсіз болып жатыр. Қақпаның маңын торуыл қалған Горняк тағы да бір голды соғам дейді. Иә, бұл жігіттер басымдылықты алды. Қазір Номад
Расмен қалай ойнайтын білмейді. Пастарды емін еркін өткізді Скуатов. Әмірбеков қайтарды. Денис бүгінгі ойында гол соқпай қайтпайтын сияқты. Өйткені оның қауіпті шабуылдары сәт сайын назарымызда. Жанкүйерлердің қолдауы тамаша. Екінші кезеңнің соңғы минуты. Шайба үшін талаш жалғасуда. Намат сол қапталға орталық арқылы жібергісі келген шайбаны Абылайхан Сүлейменов жылдам жіберу керек еді. Өз аймағынан алыстатып тастауы керек еді. Әмірбеков қақпашыға берді. Мінекей қайтадан кері қайтарады. Оң қапталға пас. Шайба үшін талаш жалғасуда. Көрейік. Тартып алу керек енді. Қорғаныстан қайтарды. Намат жанкүйерлер әрине гол соққанын қалайды командасының. Есеп айырмасын енді үшінші ойын бөлігінде қысқарта ала ма екен. Тәртіп бұзылмады. Казарес қақпаш Мемет Бебет өтті жойқын соққа. Я кішкене басып ұру керек еді. Және қымбатты көрермен қауым ойынның екінші бөлігі өз мәресіне жетті. Есеп 0-3. Браво! Горняк жігіттері бұл ойын бөлігінде нағыз шеберлік көрсетті. Басымдылықты толыққанды алды. Ойынның 24-ші минутында Айдар Галимов есеп ашты. 27-ші минутында Оскар Юлбарисов Айдардың пасынан кейін есепті еселеді. Және 38-ші минутта Данила Платоновтың бастаған шабуылынан кейін Анатолий Шишов есепті 0-3-ке ұлғайтып жіберді. Және осылайша қонақтағы команда, қонақтар нағыз шеберлік көрсетуде. Ойының үшінші бөлігінде екі қос команданың бас бапкері тағы да өзгерістер енгізу үшін несие алады. Ал біз сөз кезегін Дарияға береміз. Дария. У нас закончился второй период, и с нами защитник команды «Намат» Клементий Царев. Клементий, что можете сказать по двум прошедшим периодам? Ну, была пауза после первого периода. Большая довольно-таки выбила нас из колеи. Соответственно, ну, как-то не включились, и все, и ненужные голы пропустили. А вот команда «Горняк» тоже была на паузе, и как-то вот они подсобрались. А что у вас произошло? Вчера, по-моему, вы на льду казались более увереннее. Что сегодня случилось? Не знаю, две штанги. Не знаю. Как будете исправлять ситуацию? Сейчас поговорим. Надо все забивать. Назад пути нет. Все, спасибо вам большое. Желаем вам большой удачи. С нами был защитник команды «Намат» Клементий Царев. Спасибо Дарье Юкало за это интервью. Ну а мы уходим на второй перерыв. 3-0. «Горняк» выигрывает в гостях у «Намада». Перерыв. Горняк. We'll be right back.
Минспорт представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP-250 в прямом эфире только на телеканале Инспорт. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP-250 в прямом эфире. Только на Инспорт.
Спорт представляет. Теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборн, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport. Статистика второго периода на ваших экранах, друзья. 13-2 по броскам в створ в пользу Горняка. 9-7. Рудничане сильнее были на вбрасываниях. В остальные все показатели статистически равны. По удалениям 2-2, 4-4 по минутам. Соответственно, голов в неравных составах мы не увидели.
3-0. Горняк ведет после второго периода у «Намада» в гостях. Шайбами отметились. Давайте вспоминать, да, как это было. Первую забросил Айдар Галимов. Не обошлось без рикошета. Далее Оскар Юлбарисов с передачи все того же Айдара Галимова сделал счет 2-0. Ну и ближе к концовке второго отрезка игры Анатолий Шишов с передач Данила Платонова и вратаря, кстати говоря, да, тоже отметили. Владислав Нурек стал соавтором третьей шайбы Горняка. Анатолий Шишов сделал счет 3-0. И мы готовы к началу третьего периода этого матча. Ну и параллельно, да, вместе с нашим поединком проходят еще несколько игр. Кулагир в третьем периоде ведет в гостях у «Торпедо» со счетом 3-2. Орлан уже закончил свою игру в гостях у павлодарцев. 4-0 без проблем. Справились кокшетаусцы в Павлодаре с Иртышом. Ну и матч Бейбарыс-Сарыарка 1-1 во втором периоде. А у нас стартовал третий отрезок при счете 3-0. Еще раз повторюсь, в пользу гостей, в пользу хоккеистов из города Рудный. Да, и во вчерашнем матче мы говорили, что имели преимущество рудничане по статистике, но уступили вчера. Вот сегодня шансов-то у «Намада» практически нет, особенно во втором периоде. Всего лишь два броска нанесли подопечные Федора Полищука по воротам «Горняка». Ну и суммарная статистика после двух периодов. 21-10 по броскам в створ, 5-5 по блокированным, 16-16 на точке вбрасывания и небольшое преимущество по удалениям у рудничан. Они на один раз больше удалились. 4 было удаление у подопечных Сергея Невструева и 3 в штрафном боксе находились игроки «Намада». Ну, вроде бы все по статистическим показателям. Смотрим третий период. Вбрасывание в средней зоне. И не понравилось арбитру здесь, как на вбрасывание вел себя центр-форвард Горняка. Придется переиграть. Айдар Галимов с нарушением выиграл вбрасывание. По мнению арбитра, еще одно противостояние на точке. Мы сейчас посмотрим Галимов и Шульга. На этот раз Шульга выигрывает без претензий от арбитра. И он же с шайбой после этого вбрасывания. Через защитника играет Шетли. Заброс в чужую. Без проброса показывают линейные. Горняк с шайбой. Перевод направо. Не стал сразу отдавать дальше ската. Через дом немножко играет, откатывает Куршук. И на смену быстренько покатили рудничане. Гавриленко из-за собственных ворот практически начинает новую атаку. Не самый лучший пас, но шайба таки дошла, да, и пришла в клюшку партнеру. Но убежать в атаку не удается здесь Горнякам. Хороший момент. Нет, до броска дело не доходит. Близок был Диас Гусейнов к нанесению хорошего броска от синей линии, но не попал по шайбе. Воронин с подкидкой на защитника. Плохая передача. Шайба вышла в среднюю зону. Гавриленко обыгрался с ближним партнером. И Канышев забрасывает в чужую. Александров в центр. Плохая передача. А вот здесь классный отбор в исполнении Саушкин был. Поехал прессинговать Георгий. И прессинг его пошел на пользу. Правда, дальше приходится Бойко возвращаться практически под свою зону. Неделька с подкидкой в ближний. Ну, чудят «Намадовцы», откровенно-то говоря. И вот подключение Пелевина только позволяет «Намаду», да, так немножко из-под этого прессинга соперника выбраться. Но неудачный отброс. Горняк с шайбой в своей зоне. Захаров из-за ворот выкатывает. Оставление и перевод под синюю линию. В касание дальше Платонов запускает шайбу на лицевой борт. И там борьба продолжается. Правда, недолго она продолжалась. Очень здорово. «Намад» выбирается из своей зоны. Оспанов на ход себе попробовал прокинуть. Не получилось. Шульга навязал борьбу сопернику. Платонов
вдоль по борту. Здорово забрасывает дальше Захаров. Бросок, и реагирует Амирбеков на этот опаснейший момент. Щитком шайбу из угла вытащил. Перевод под синюю линию, можно бросить отсюда. Долго, очень долго думал Катков. Бросать, не бросать, сближаться с воротами зачем-то начал. Ну и в итоге попал, попал в соперника. Оспанов через дом. Меняется на мат. Саушкин. Саушкин уже в чужой. Саушкин! Прострел через пятак ни о чем получился. А вот тут ошибается. Ошибается Скатов. Намат вновь на снаряде. Гусейнов. Гусейнов! Нет, бросить не позволят. Продолжает. Продолжает Намат владеть шайбой в чужой зоне. Скидка в лицевой. И опять от синей линии в своего, нет, не в своего, в чужого попал защитник Намада. Еще один бросок мимо створа, шайба прошла. Александров. Не сумели намадовцы оставить шайбу в чужой зоне. Смена составов у обеих команд. Амирбеков. Вчера Амирбеков чуть не привез шайбу в свои ворота. Помним мы прекрасно этот момент, да, и Горняк мог там выйти вперед в том эпизоде с ошибкой галкипера Намада, но в итоге пропустили в следующей же атаке рудничане. А это не удаление ли, товарищ судья? Нет, говорит арбитр, не нарушал там правила Никита Колобов, можно продолжать борьбу. Не выйдет снаряд в среднюю, хороший бросок. Это Пелевин наносил с периметра от синей линии. Мимо створа прошла шайба. Ох, как рискованно. Сейчас пошел через свой собственный пятачок Денис Гурьев. Но обошлось для Горняка. Намат шайбу не перехватил. Шарипов уже в чужой. Разворачивается Вячеслав. И в угол забрасывает шайбу. Там подбор за Намадом. Но Шарипов... А вот здесь что? Тоже без удаления. И опасный момент бросает Маркабаев. В створ шайба шла. Голкипер Намада справился. Неплохо Шарипов. Ну что, друзья, у нас 5 минут позади в третьем периоде. Пока заброшенных шайб мы не видели. Тамаша, я. Хазрин, Горняк командасы. Екінші ойын кезеңде толыққанды басымдықты алып үлгерді ғой. Енді сол басымдықты қазір үшінші ойын кезеңде ұстай ала ма, қараңыздар. Наматтың ойыншысын оп-оңай тартып алған екен. 95-ші нөмірдегі хоккейші Батыр Марқабаев. Енді қарымтар шабуылға Руслан Аспанов шығып келеді. Сол қапталдан орталық арқылы пас жетпеді. Катков өзіне сенімді ойнайды бұл ойыншы. Және қымбат көрермен қауым бізбен өтіп жатқан кездесулердің мән-жайын көрейікші. Торпедо мен құлагер 3-3 ойнап жатыр екен. Ертіс болса өз алаңында Арланға жеңілді 0-4 есебімен. Бейбарыс пен Сарыарқа 1-1 есебі. Мінекей осындай уақыт және тоқтаусыз 5,5 минут уақыт ойнауда және қақпашына Намат ойыншылары алып тастаған. Тәуекелге буып, тайлы тұяғымен шабуылға шығып келеді. Оң қапталы арқылы Георгий Саушкин және төреші ысқырығы шалынған. Екі команданың кезекті қарсыластары жайлы қазір жарнамадан кейін айтамын. Химия бізді барлық жерде қоршайды. Құрылыс материалдары, жоғыш заттар, дәрі-дәрмектер, тамақ консерванттары. Химиясыз прогресс қана емес. Сонымен бірге қарапайым таныс өмір де мүмкін емес. Тіпті ойлау процесі мәні бойынша химия. Қазмұнайхим. Инновация игілік үшін. Құрметті көрермен қауым, көрсетілімнің демеушісі Брикспет компаниясы, Брикспет спорттық эмоциялардың демеушісі. Алексей Казарец бүгінгі ойында екінші мәрте осылай кіші айыппен жазаланып отыр. Қазір енді бұл Наматқа келіп тұрған өте үлкен мүмкіндік. Қазір олар артықшылық құрамда ойнайды, гол соғып алса болады.
Қақпашы Әмірбеков келген екен, алыстан бағыттап көрді. Қақпалында қарбалас Артур Гатиятов. Қайтадан кері қайтарды. Шайба Алмасу. Артур. Оң қапталға пас. Жайменде Баппен, Байппен жігіттер қақпасаң лауын тапқысы келеді. Денис! О-хо-хо! Бұл жерде гол болмады. Иә, қақпаның маңдайшына сынатында тиіп кейін қайтты. Иә, Артур Гатиятов. Бұл сәтте гол саға алмай қалды. Әттең-ай! Владислав Нурек бір үрейленіп қалды. Денистің пасын айтсаңыздарша. Иә, қақпа маңдайшасына тиіп. Өте қауіпті сәт болған көріп отырмыз. Кірмей қалды, кірмей қалды. Кірмей қалама деп қорқамын, кірмей қалама деп қорқам деді ғой. Осы жерде Артур Гатиятов. Осылайша енді ойын жалғасады. Арты құрамда Намат ойыншылары ойнайды. Сол қапталға пас. Шайба мен елордалықтар Олег Бойко. Қақпаның артына. Артур ашылды. Колобовтан пас қабылдап алды Артур. Орталық шепке Пелевин. Оң қапталға пас. Орталыққа. Артур қазір не істейді екен? Шайба мен әлі де Намат ойыншылар айналып шықтап жүр. Денис. Ал Горняк болса 4-ке 5 форматында енді кемшілікті ойнап жатқаны белгілі ғой. Сондықтан олар қазір екі шоқып бір қарап сауысқандай сақ қырандай қырақ ойнау керек. Сонда ғана олар бүгінгі ойында жеңіске жетеді. Айтпесе Намат бір гол соқса білесіздер. Ары қарай соға беретін команда. Денис. Колобов. Қайтадан Дениске. Денистің алдын Иван Гавриленко жауып үлгерген еді. Және шайбаны тағы да өз аймағынан алыстатып тастаған екен. Бұл жерде Гусейна! Гол! Намат командасы осылайша есеп айырмасын қысқартты. Тамаша! Бұл жерде Николай Шулько! Браво! Есеп айырмасын осылайша бұл ойыншы қысқартып өзінің 4-ші голын соқты. Чемпионаттағы. Кешегі ойында да гол соққан еді ғой, білесіздер. Бүгін тағы да Нуректен айласын асырды. Диас Гусеевтің бастаған шабуылы және Шульга соққы бағыттады. Шайба қақпада. Есеп 1-3. Намат артық құрамды сәтті пайдаланды. Енді ары қарай жігіттер күш алу керек. Не жанкүйерлердің жүзіне күлкі үйірілді. Жанкүйерлер қуанды. Ал енді қалған уақыт бөлігінде есепті теңестіру қолдарынан келеді ме? Көрейікші. Федор Полищук мырза қандай әрекеттерге барады? Қазір алдыңғы шепке шайба берілді. Шайба Шынталас. Намат ойыншылары қорғанысын сақтайды. Сол қапталға пас. Жаңа шабуылға шығып көре алады ма жігіттер? Орталық алаңынан өте алмады. Шайба мен Горняк оң қапталға пас. Солға қарай өткізді. Қақпаманың тура ол қалғысы келетін жігіттерді іздестіру керек қазір. Валерий Садиковтың қорғаныс шебінде жүргенін көрудеміз. Шайба Шынталас. Және бұл тұста Руслан Аспанов. Оң қапталға берді паста. Тамаша Шульга. Не істей алады. Горняк жігіттер тартып алды. Және шабуылға шығып кете алады мекен. Көрейікші. Бұл Георгий Саушкин, 24-ші нөмірдегі ойыншы, шайбамен емін-еркін көсіле алатын хоккейшілер қатарында алыстан бір соққы бағыттап көрді. Ойыншыға тиіп кейін қайтты. 9-ші нөмірдегі ойыншы бұл Гусейнов, орталық шепке пасты бергісі келген еді. Және шайбамен Горняк қайтадан кері қарай қайтарады. Сол қапталға пас. Гусейнов қайтадан артқа. Міне осындай пас алмасу сәттерімен Намат қарсылас командан шаршасады. Енді қалған 10 минут бөлік бар. 10 минут уақытта гол соғуға болады. 2 голды меніңше жігіттер жүйелі түрде ойнай білсе әрине өзгерте алады ойында. Олег Бойко қайтадан кері қарай. Сол қапталға. Шайба Шынталас жалғасып жатыр. Олег Бойко
сол қапталды әрден мінекей жүгіттер жылдам жалым табуда. Және қалған ойын бөлігінде біз өзгерістерді көре аламыз бекен. Гарняк шайбадан айрылды. Намат жаңа шабуылға бастап келеді. 10 минут до конца третьего периода. 3-1 на табло. Сумели подопечные Федора Полющука отыграть одну шайбу в этом третьем периоде. Горняк в атаке. Хороший момент. Реагирует здесь Амирбеков. Ух, как горячо сейчас было. Николай Шульга сумел реализовать большинство. Передача у Диаса Гусейнова в этом взятии ворот. Но и не будет ли это началом большого камбэка от «Намада». Хотя, да, вот как Горняк проводит последние минуты полторы, тут просто диву даешься, как они еще не забили. Ну и опять же, да, Амирбеков. Амирбеков молодцом в третьем периоде. Второй остался за Горняком, мы помним, просто феноменально. Преимущество 13-2 по броскам. Интересно, что будет в третьем. Намат в атаке, зашел в чужую зону, Гусейнов до угла докатил, развернулся на синюю и наброс с дальней дистанции, подправление не идет, шайба в ворота, там буквально Александров в каких-то миллиметрах был от взятия ворот, еще один пас, не прижата шайба, где бросок, броска нет, подъем на синюю, Кенизбай налево и вот здесь выстрел, добивание, вытаскивает Нурек. Раскрылся хоккей у нас. Пошла, как говорится, вода горячая. Горняки поменялись. Чистый вход в зону. Забрасывает Канашев в чужую. По закруглению там подбор за Бойко. Но прессинг от Горняка есть. Классная какая передача сейчас прошла. Выход 1-0. Бросок. Гол! 2-3! Намат отыгрывает еще одну. И у нас будет интересная нервная концовочка у этого матча. Никита Колобов. Четвертая шайба, 12-е очко в этом сезоне у 16-го номера «Намада». Но передачка какая прошла. И Колобов, конечно, красавчик. Молодцом, здорово выкатил и переиграл вратаря. Но какая передача, ай! Просто заглядение. Просто заглядение. Упустили рудничане сейчас соперника. Классный пас. Два, три на табло. И все самое интересное, команды припасли нам на концовку третьего периода, на концовку основного времени игры, судя по всему. Проброс здесь будет зафиксирован. И вбрасывание переносится к воротам Горняка. Упускают рудничане преимущество в три шайбы. Намат, конечно, да, здорово сейчас поддавил. Но я думаю, игра и дальше будет идти вот в таком же открытом стиле. Бросок с дальней дистанции. Перехвачена шайба и классный пас теперь уже в исполнении рудничан. Пытался Галимов найти передачей партнера, но Скатов немножко там не дотянулся до шайбы. На синей линии взяли его в клещи соперники. Поперечная передача направо и наброс на пятачок. Не сумел обработать эту передачу Скатов. Юл Борисов подключился к борьбе. Хороший момент. В дальний бросок. Гол! 4-2. 4-2. Рудничане вновь увеличивают свое преимущество. Автором шайбы, по-моему, Денис Скатов становится. 71-й номер. На радость болельщикам, приехавшим в Астану из Рудного. Сейчас Скатов делает счет 4-2. И 7,5 минут до конца третьего периода. Давайте еще раз смотреть. Да, вот здесь борьба. Скатов до шайбы первым дотягивается и успевает отправить шайбу в дальний угол. Неправильное объявление. Не Юл Борисов. Нет. Не Оскар Юл Борисов. Это был именно Денис Скатов. И на повторе мы это четко все видели. Не успел.
Джалаладин Амирбеков просто не успел выставить щиток и закрыть дальнюю штангу. 4-2. Горняк вновь ведет в счете в две шайбы, а времени все меньше и меньше. И если еще пару минут назад нам казалось, что вот, да, немножко, и Намат может сравнять счет, здесь тем временем с проброс свистит арбитр, да, то теперь опять усложняется ситуация для хозяев. Но это все говорит нам о чем, да, вот этот открытый хоккей, который начался в последние минуты, ну, наверное, минут так 10, да, назад, ну, может быть, чуть меньше, минут 7 назад пошел прям вот откровенно открытый хоккей с атаками обоюдоострыми в исполнении обеих команд, который и привел к ситуации, сложившейся еще пару минут назад, когда Намат уже был близок к тому, чтобы счет сравнять. Да, одна шайба разницы, но это буквально там, да, один точный бросок, и счет сравняется. Но нет, нет, Горняк вновь увеличил преимущество в счете, а время тает, времени все меньше и меньше. Намат в чужой зоне, плохая скидка за спину, и Горняк отбрасывается. Первым на шайбу успевает Неделька, перевод на правый борт, сюда, ближе к нам. Хорошая скидка в центр. Неделька подключился к атаке. Не пустили Дениса. Рудничане. Перехват. Неплохо. Ну и решил забросить просто шайбу в чужую Александр Катков. Не поедет на смену. Пока остается защитник на площадке. Вместе с Садиковым они отрабатывают в обороне. Намат. Хороший вход. Хороший вход в чужую зону. Тащит дальше Саушкин. Перевод под синюю. Неделька думает, когда бросать. Дождался открывания партнера. Колесников накатывал. Но передача получилась неточная. Смена по ходу матча сейчас у Намада. Шетли появился на льду. Неделька уехал на скамейку. Шетли бросает. Попадает в соперника. Горняк в контрвыпад. Нет, Горняк решил вот так через заброс и на смену. Клюшка ломается у Захарова. Бросает он ее на ходу и катит на скамейку за новой. А Намат в чужую зону забирается. Гусейнов через ближнего. Падение. Упал там Саушкин. Без нарушений действует Горняк в этой ситуации. Юлборисов. Хороший какой перевод. Бросок блокирован. Александров вырос на пути шайбы. Быстрый ответ Намада. Хорошая передача. Нет, не среагировал Александров на этот пас. В средней зоне борьба за Горняком. Остается удаление. Будет в составе Намада. Покинул ворота Владислав Нурек на отложенном штрафе. Горняк. Бросок. Вытаскивает Амирбека. Поднята рука арбитра. Пустые ворота сейчас у Горняка. И вот на этом звучит свисток. 4-2. Ждем большинство Горняка за 5 минут до конца третьего периода. Камбат көрермен қау. Матчтың аяқталуына тура-тура 5 минут уақыт қалған екен. Аталған уақыт бөлігінде қандай да бір өзгерістер болады ма? Қазір жігіттер 2-4 есебімен алдыда. Бірақ Намат соңғы 5 минуттықта енді Тайло тоярмен шабуылға шығады. А мінекі Станислав Александров болса, төрешінің шешіміне келіспейді. Арты құрамда Горняк ойнайды. Оларға тағы да бір гол соғып алса болады. Кешенінде 5-2-мен жеңілді ғой. Бүгін 5-2-мен жеңіп кетсе, міне, сонда қызық болады. Қарымта шабуылға Никита Колобов шыға алмады. И аяқтан шалу болған сияқты, дәл солай. Аяқтан шалған үшін Горняк командасы ойыншысы 2 минутқа кіші айыппен жазаланады. Бұл жерде 27-ші нөмірдегі Горняк командасының хоккейшісі Денис Гурьев. Енді шыны керек екі құрамада кемшілікте ойнайды. Түреші шайбаны ойынға қосады. Қос команда ойыншылар дайын тұр. 93-ші нөмірде хоккейші Сергей Лазарев өз аймағынан алыстатқан сияқты. Денис. Пас. Олег Бойкаға жетпеді.
Карня қарымта шабуылға шықты. Қазір әдемі паста өткізе алмады. Қорғаушы келіп үлгеріпті ғой. Енді қарымта шабуылға Намат қайтадан жөнді шыға алмады. Шайбамен Гарняк. Руднилық команданың біз бүгін рухты ойынын көрдік. Жігерлі матчын көрдік. Қазір 15-ші нөмірдегі хоккейші Шарипов. Қақпаманың торуылға алып жатыр. Шарипов. Николай шайбаны тартып алуға тырысуда. Иә, қонақтардың жанкүйерлері тағы да бір гол сұрап отыр командасынан. Соққы алыстан ойыншыға тиіп кейін қайтты. Қақпаның артына қарай береді. Көрейік. Жаңа мүмкіндіктерді, жаңа сәттерді пайдаланып көру керек. 7-ші нөмірде Гарняк ойыншысы Александр Катков. Қақпаның артында мінекей 13-ші нөмірде Валерий Сай. Ойыншы оң қапталға пасын жылдам жеткізді. 9-ші Захар Захаров әдемі жеткізді. 5-ші нөмірде Куршук бар. Және мінекей енді қалған уақыттарды осылай пас алмасумен өткізе берсе болады. Қорғаныста сықпай, бірақ Оскар Юлбарисов кезекті шабуға шығайық дейді Куршук. Оскарға жеткізді Оскар. Соққы болады. Мірбеков қайтарды. Соңғы уақыттар расымен де қазір Гарняктың басымдығын өтіп жатыр. Алстан бағыттады. Сүлейменовке тиіп бағытын өзгертті. Көрейік. Гарняктың бүгін жеңіс алуға ниеті жоғары. Мүмкіндігі де бар. Намат командасы толық құрамда ойнайды. Гарняк командасы да толық құрамда ойнайды. Орталық алаңға 13 нөмірдегі ойыншы шайбаны жылдам жеткізе білді. Қақпа маңын туралап жақынды көздеуге асыққан сияқты. Және өте қауіпті. Енді қарымта шабуылға міндетті түрде Станислав Александров шығып келеді. Орталық алаңға сол қапталға пасты жеткізді. Мінекей. Гол! Беллевин! Капитан құтқарды. Капитан мінекей осы жолы тағда гол соғып әртестеріне көмекке келді. Ал бұл жолы таблодағы есеп 3-4-ке қысқарды. Өте маңызды гол соғылды. Александр Пеллевин 4-ші голы. 18-ші ойындағы бұған дейін 7 голдық пас шығарған Станислав Александров бастаған шабуыл. Артур Гатиатовтың пасын қараңыздар, қандай әдемі. Және капитан осылайша есепті айырмасын қысқартып жігіттерді жігерледі. Ендеше нағыз тартысына соңғы 2 минут кезінде өтеді. Көрейікші, Намат жетіп үлгереді ме? Овертаймға ұстап қалады ма? Әлде Гарняк бұл есепті сақтай алады ма? Көреміз қазір шабуылда Намат алдыға пас береді. Гарняк қазір қорғаушылары сасып қалды, иә? Қорғаушылардан бөлек қазір бас сапкер алаңдаулы Сергей Невструев ойыншылары. Қазір көрейікші, қалған уақыт бөліктерінде не істейді? Үшінші кезеңнің соңғы 2 минуты. Николайдың пасы. Ай-ай-ай. Қалайша соқпады. Сәтсіздік. Гарняк ойыншыларына абай болу керек. Қазір қорғаныста өте жиі қателесті. Соққы алыстан Әмірбеков қайтарды. Мінекей. Нағыз ойын деп осы матчты айтса болады. Қазір қараңыздаршы. Қауіпті сәттер жиі-жиі орнауда. Намат қақпаның артына қарай пас береді. Оң қапталға қайтадан кері қайтарады. Міне Гарняк осылай шайбаны толыққан ұстау керек. Сонда ғана уақыт созалады. Әйтпесе Наматты айттық қой, және бір шайбаға есеп айырмасы қысқартып еді. Екінші голды да соқты. Қазір оларға жетпей тұрғаны тек бір гол. Соңғы бір минут уақыт. Ептірік көрсете ала ма? Олег Бойко. Денистің соққысы алыстан. Пелевин. Пасына қазір қорғаушылар келіп кедергі танытуда. Санаулы секундтар. Сырғыған уақыт. Гарняк өз аймағынан шайбаны алыстатты. Намат. Не бел кетеді, не белбеу кетедіге барды. Қақпашын алып тастады. Тайлы тұяғымен елордалықтар шабуылды. Артур Гатиатов. Қақпа маңын торуыл қалу керек. Денис. Әртестер ашылды. Артур соққа. Нурек. Және тағы бір өте қауіпті сәт. Соңына дейін ойнау керек. Аздаған уақыт қалды. Денис.
соққыны шірене тартатын Денис бар. Ай-ай-ай. Батыр Мархабаев кедерге танытты. Тағы да бір мүмкіндік. Владислав Нұрек жарайсың. Горняк шайбаны өз аймағынан алсатыр. Және бос қақпа. Гол! Қайда гол? Гол қайда? Әттеңай соғылмады. Және мінекей. Қайтадан енді шыны керек намат жігіттер бұл жерде гол кіріп кетті деп ойласа керек расымен. Қазір қалған сол 11 секунд уақытта қандай шара танытады. Горняк жеңісті сақтап қалады ма? Батыр Мархабаев. Қазір матчтың үздік қаһарманы деп айталамыз, иә, егер де жақсы қорғана білсе ары қарай. Төреш шайбаны қосу керек. Көрейік ары қарай қалай болады екен. Төреші қосты. Шайба үшін талаш алғасты. Артур Гатиятов әріптеске пас. Артур соққы бақтау керек. Ай, Артур сәтсіз және бос қақпаға. Гол! Матч нүктесі қойылды. Бұл матчтың нүктесі. Горняк жігіттері жеңіске жетті. Құттықтай берсек болады. Есеп мінекей құрметті көрермен 3-5. Бұл мінекей Сергей Викторович шәкірттерінің бүгінгі ойынға жақсы дайындықпен келгенін көрсетеді. Есені қайтарды. Руднылық жанкүйерлердің мінекей қуанышы. Міне, жеңіс құтты болсын. Команда ерледі, команда жарады. Және нағыз шеберлік көрсетті. Иә, бүгінгі ойында Шишов 2 шайба соқты, дубль жасады. Браво, браво. Жігіттер осылайша жеңіске жетті деп мен толыққанды айта аламын. Анатолий Шишов матчтың үздік ойыншысы. Ғаламат ойын, ғаламат ойын. Бұндай ойындар әлі Про хоккей лигамыз әлі де жалғасын табады. Матч өз мәресіне жетті. Қымбат көрермен, назарларыңызға мыңда бір рахмет. Қорытынды матч есебі 3-5. Горняк командасының жеңісі. Кеше жеңілді, бүгін жеңді. Есе қайтарылды. Владислав Нұрек қаншама шабуылға тосқауыл болды. Командалық ойын болды, жеке шеберлікте болды. Және жігіттер 2 ұпайды қоржынға салды. Ал намат жігіттері білмейміз. Бірінші ойын кезеңін өте нашар бастады. Екінші ойын кезеңінде аса бір қатты ойнаған жоқ. Және үшінші ойын кезеңінде енді абырой болған десе байырмасын қысқартты. Бірақ жеңімпаз бұл жерде Руднылық команда. Горняк осы қалпынан таймаса, жігіттер бұдан да үздік нәтиже көрсетеді. Ол дәл солай. Және команданың қолдаушылары бүгін Астана қаласында қандай керемет қолдау берді. Сол соны сезінген жігіттер де енді жігерлеріне ойнады. Жеңіске жетті. Нәтиже бар. Жанкер ол өте үлкен күш. Жанкер ол команданың алдыға сүйреушісі. Қымат көрермен, матч өз мәресіне жетті. Назарларыңызға мыңда бір рахмет. Сіздер болған комментатор мен Ернұр Дүйсенғазы, әріптесім Сергей және де Евгений Самойлов. Және келесі ойындарда жүздескенше сау сәлеметті болыңыздар. Енді бізде сұхбат алуға дайындалып тұрған әріптесімізге біз сөз кезегін бергіміз келеді. Расымен бұл ойында көрген дарманда, көрмеген дарманда комментаторлардың енді біздің тамақтан тамақ қалмады айғайлап. Эмоционалды матч. Және сөз кезегін Дарияға берейікші. Дария. Закончился матч. С нами главный тренер команды победитель Ленинструев Сергей Викторович. Сергей Викторович, подведем итоги двух прошедших матчей. Ну, вчера команду «Намат» с победой, конечно, заслуженно. Наверное, больше хотели мальчишки, поэтому очень активный, хороший первый период. Мы немножко потерялись, какие-то необязательные ошибки совершали, где-то недоработали, нас быстро наказали, да, пытались вернуться в игру. Были, в принципе, шансы, но не хватило. Не хватило нас. Сегодня более концентрированно вышли, более, так скажем, организованнее в обороне сыграли. Хороший второй период, образцовый второй период. Забили свои голы, но третий период, к сожалению, немножко такой нервный. Получили голы из-за своих ошибок, но нашли все силы, вытерпели в концовке. Ребята молодцы, всех с победой, едем домой. После вчерашнего поражения о чем разговаривали со своей командой в раздевалке, как настраивали свою команду?
Да, особенного ничего не было. Подкорректировали моменты, которые не нужно делать. Те ошибки, которые не нужно совершать, мы их убрали в первых двух периодах. В третьем, да, допускали, но где-то все-таки, наверное, усталость накопилась. Удаления ненужные, совершенно ненужные удаления. Поэтому где-то ошибались. Но без ошибок невозможно играть. Все, спасибо вам большое, поздравляем вас с победой. С нами был главный тренер команды победителей Неструй Сергей Викторович. Армысыз қымбатты көріпкеларыңызда Намат Горняк ойынның елеулі сәттері. Алғашқы минуттардан бастап Горняк ойыншылар өте сенімді ойнады. Және есеп ашуды көздеген Сергей Викторович ойыншылары өте сенімді матчты бастап берді. Арымтар шабуылдарда Намат командасы өздерінің мүмкіндіктерін пайдаланғысы келді. Бірақ та бүгінгі кездесуде Владислав Нурек шеберлік көрсетті. Бірінші ойын кезеңінде қос командада шабуылға иек артты. Бірақ та біз нәтиже көре алмадық. Нағыз тартысқа толы кездесу ойынның екінші бөлігінде басталды. Захар Захаров қақпа маңында бірнеше мәрте белсенді әрекеттерге барды. Горняк жігіттері бүгінгі ойында қалайда жеңуді қалады. Және кеткен есені қайтару үшін руднылық команда барын салды. Ойынның екінші бөлігіне дейін жігіттер шабуылға етене араласты. Елордалықтардың қаншама сәттілік әкелетін мүмкіндігі болды. Бірақ қақпашының шебер өнер көрсеткенін айтайық. Шабуылда шапшаң қимылдауға тырысқан жігіттер соққыны жиі бағыттады. Артур Гатиятовтың да керемет мүмкіндігі болғаны бар. Және де қақпа маңын торуылға алған Горняк жігіттері есеп ашуды көздеді. Абырой болған Дәмірбеков осы жолы өз мүмкіндігін сәтті пайдаланып, бұл соққыға жауап берді. Бүгін ойында руднылық жанкүйерлерді көрдік. Горнякты қолдап келген жігіттер, арулар, қыздар, кішкентай жасөспірімдер командағаны ерекше атмосфераға бөлеген еді. Елордалықтар да жанкүйерсіз қалмады. Және бұл керемет атмосферадан кейін жігіттер екінші ойын бөлігінде мүлдем бөлігі ойын көрсетті. Әсіресе Горняк ойыншылары. Оскар Юлбарисов бірнеше мүмкіндігін пайдаланғысы келді, бірақ қақпашы Әмірбеков осы жолы шебер ойнады. Ойынның 24-ші минутында шабуылға шыққан қонақтар мүмкіндікті пайдаланып кетті. Юлбарисовтың керемет пас шығарып берген сәттерінде көрдік. Белсенді ойынды көрсетуге жақсы пайдалануға гол соғуға Горняк асықты. Және ойынның 24-ші минутында жігіттер гол соғуды көздеді және дегендеріне жетті. Бұл жерде Айдар Галимовтың пасы және де Айдардың соққан голы деуге келеді. Өйткені бұл жерде енді сөзсіз қорғаныс шебіндегі ойыншыға тиген таяқ қақпадан табылды. Яғни бұл Айдардың голы болып есептеледі. Араға аздаған уақыттар салып, Айдар Галимов өзі голдық пас шығарды. Әріптесі Оскар Юлбарисов есепті еселеді. Қақпашына қапы қалдырып жүріп, әріптеске әдемі пас шығарып еді. Скатовтың пасынан кейін алыстан соққы бағыттаған Юлбарисов өз атына бір гол жазды. Әмірбек ешқандай қауқар көрсетпеді. Араға бір минут уақыт салып, тағы да қауіпті шабуыл болды. Және Намат ойыншылары есеңгіреп қалғандай. Горняк шабуылында жігіттер өте белсенді болды. Және де үшінші голды да еш қиналмастан соғып кетті. Гол авторы Анатолий Шишов. Ол алғашқы кездесуде де қақпадан саңлау тапқан еді. Ал бүгінгі қарымта ойында да
дәл сондай керемет нәтиже тіркеді. Бұл тұста Платоновтың әдемі пасын айта кеткеніміз жөн. Ойының үшінші бөлігі Номад командасының еш жиюмен басталды. Және Горняк ойыншылары тәртіпті жиі бұзды. Соның кесірінен енді Горняк кемшілік құрамда қалды. Десе де олар шабуылдарға жиі шықты. Номад ойыншылары сәт сайын есе байырмасын қысқартуға тырысқан еді. Ара тұра Рудныйлық командада шабуылға шықты. Ойының 48-ші минутында Николай Шульга есе байырмасын қысқартқан еді. Таза гол есепке алынған. Бұл жерден де пастың берілгенін айтуымыз керек. Сәт сайын мінекей Диас Кусейновтың пасын әдемі пайдаланған ойыншы Николай өз атына гол жазды. Есеп 1-3, артық құрамда Номад ойыншылары гол соқты. Жанкүйерлер болса елордалықтардан үміт күтті. Тағы да бір голды сұрады. Ара тұра Горняк жігіттерде жауап беруге тырысты. Десе де Әмірбеков қорғаған қақпаға Горняк одан кейін гол соқпай ма деген ойға келдік. Шабуылда шапшан қимылдаған жігіттер осылайша Никита Колобовтың көмегімен есе байырмасын қысқартып кетті. 2-3. Ары қарай Горняк командасы есін жию үшін барын салды. Және де ойынның 52-ші минутында жігіттер қақпасы аңынан тауып кетті. Гол соққан Денис Скатов. Аталған хоккейші де бүгінгі матчта да қақпаға гол соққан. Араға бірнеше уақыттар салып, қарсас команданың, яғни алаң иелері есе байырмасын қысқартуды көздеді. Федор Полищук мырза шәкірттері қорғанысында сауатты ойнай бастады. Және олар соңғы 5 минут уақыт қалғанда тайлы тұяғымен шабуылға шықты. Соның нәтижесін біз таблодағы көрсеткіштің өзгерісінен көрген едік. Станислав Александров шабуылда шапшан қимылдап, әріптесіне әдемі пас шығарды. Бұл сәтсіздікті Горняк ешқашан ұмытпайды. Александр Пелевин дер кезінде ептілік танытып, шайбаны қақпаға енгізді. Гол соққан ойыншы Александр Пелевин екен, тағы да айта кетейік. Және соңғы уақыттарда Номадта ешқандай мүмкіндік қалмады. Олар шабуылға толыққанды шықты және есе байырмасын қысқартатын мүмкіндік іздеді. Және матчтың нүктесін Анатолий өзі қойды. Оның алдында да мінекей бос қақпаға соққы бағыттап еді, қақпа саңлауынан табылмады. Кезекті мәрте бағыттаған еді, бұл гол айналды. Горняктың жанкүйерлерінің қуанышында шек жоқ еді. Кеткен есені бүгінгі матчта қайтарды. Владислав Нурек өз командасына өте үлкен көмек көрсетті. Есеп 3-5. Осылайша Горняк ойыншылары негізгі уақытта жеңіске жетіп, жанкүйерлерін қуанта білді. Номад ойыншылары енді кезекті ойындарына дайындалу керек. Матчтың статистикасы назарларыңызда. Бағытталған соққылар 15-30, жеңіп алынған шайба тасаулар 24-22, артық құрамда гол соғу 1-0, кемшілікте 0-0, тәртіп бұзу 8-12. Матчтың қорытынды есебі 3-5, Горняк командасының жеңісі.